Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Қайырлы таң, қазақ елі. Хабар арнасының эфирінде жаңа күн бағдарламасы. Бүгін 30 наурыз, күн жұма. Сөз басында аңдатпа. 1942 жылы тамыз айының аяғына қарай біздің полкты Сталинградты қорғауға жіберді. Сталинград қаласының солтүстік жағында Дубговка мен Екарада Еділ өзеніне құятын сайға түсіп, окоп апарель қазып бекіндік. Политрук бұл өмірдегі сендердің соңғы жерің. Еділ ар жағында жер жоқ деп бұйырды. Мен ішінен ойладым. Әрине, Еділ ар жағында менің елім Қазақстан деп. Бұл жолдардың авторы. Қазақ мультфильмінің атасы. Қазақтан шыққан тұңғыш телевизиялық аниматоры. Суретші, кинорежиссер, профессор Әмен Қайдаров болады. Бүгінгі хабарымызда тау тұлғаның шығармашылығы мен өмірінен сыр шертеміз. Арна қосулы болсын. Жақында Абай атындағы Қазақ ұлттық университетінде республикалық пікірсайыс турнирі өтті. Екі күнге созылған білім бәсекесінде қай команда жеңіске жетті? Жастар қандай тақырыпты әңгіме өрбітті? Санаулы минуттардан кейін білетін боласыздар. Тарихи мекен айдары бүгін Алматы қаласы оқушылар сарайында қонақта. Бағдарламамызда осы ғимараттың тарихын баяндап, тыныс тіршілігімен таныстырамыз. Арна қосулы болсын. Артық салмақпен күрес жолында таңғы жаттығу жақсы көмекші болады. Сондай-ақ таңертең ерте оянып, жаттығу жасаған адамдар сергек жүреді. Ендеше бізбен бірге таңғы жаттығу жасаңыз. Қайырлы таң, құрметті көрермендер, сіздерге бүгін бразилиялық жүзу жаттығуларын көрсетемін. Ендеше басайық. Алғашқы жаттығу дене қыздыруына арналды. 1 2 3 4 5 6 7 8 Алғашқы жаттығуымыз аяқталды. Құрметті көрермендер, екінші жаттығуымызға көшейік. Бұл бразилиялық жүзудің жаттығулары. Ал ендеше басайық. 1 2 3 4 5 6 Екінші жаттығуымыз аяқталды. Үшінші жаттығуымыз қол бұлшықеттеріне арналады. Ал ендеше басайық. 1 2 3 4 5 6 Достар, бүгінге арналған жаттығуымыз аяқталды. Сау болыңыздар. Қол сағат таңдауда аса маңызды жұмыс. Оның рас, сағат таңдаған кезде оның белдігіне, көлеміне назар аудару керек. Қыз баланың бірнеше қол сағаты болғаны дұрыс, әр сағатты киімге сәйкестендіріп тағуға болады. Қол сағат таңдауда тағы нені ескеру керек? Оны тілшілер айтып берсін. Алғашқы рет әлем бойынша уақытты бір жүйеге келтіріп, сағат бойынша жүруге дағдыланған ел ол ежелгі мысырлықтар. Бақытты адам сағатқа қарамайды, алайда қол сағаттар бағалы аксессуарлардың алдыңғы қатарында. Қол сағат сатып аларда назарда ұстанатын арнайы қағидаларды білесіз бе? Жасында меңгеру керек та, өйткені ол кісіде қандай жаста екенін соғысына қарап сағат таңдауға болады жақсы. Жас пекен, үлкен кісі мекен, жас кісілер көбінесе үлкен сағаттар, домалақ 4-3 сағаттарды таңдайды. И көбінесе жылтырлақ, тастармен, әшекеленген сағаттарды таңдайды. Ал үлкен кісілер көбінесе классика модельдерді таңдайды. Сағатты таңдауда білегіңіздің өлшемі маңызды. Мысалы, арық қыздарға жіңішке баулы сағаттар жарасады, ал жуан білекті аруларымызға спорттық үлгідегі түрлерін таңдауға болады. Сонымен қатар сағаттың түсіне де назар аударыңыз. Өйткені теріңіздің түсімен үйлесім таппаған аксессуарлар арзан көрінеді. Қазіргі трендте сағаттар көбінесе керамика, каучук сағаттары және нандай Сваровский тастармен, әшекеленген тастармен сағаттар екен. Оның көбінесе жастар таңдайды, олар өте стильді болады. Алтын уақытыңызды өлшейтін сағатты сатып аларда оның бауына да мән беріңіз. Егер де бауы табиғи емес, жасанды материалдан жасалған болса, аллергия тудыруы мүмкін. Дегенмен, отандық өндірушілер бұл мәселенің де шешімін тапқан. Бізде гипоаллергенді тотықпайтын болады. Гипоаллерген тотықпайтын болады. Өйткені көптеген кісіге жай болаттан аллергия болуы мүмкін. Сол себепті бізде гипоаллергенді ол ешқандай аллергия бермейді кісілерге.
өте сезімтал терілерге де жағады. Ешқашан арзан қол сағаттарға әуес болмаңыз, өйткені сіздің мәртебеңіз бен қоғамдағы беделіңіз қолыңызға таққан сағатыңызға тікелей байланысты. Назир Керкебай, Ернұр Айдарбек, Жаңа Күн. Бір жаңа күннің асиындеміз, дәл қазір дәмді де тойымды тағам әзірлейміз. Ендеше бізге қосылыңыздар. Қайырлы таң, бағдат. Қайырлы таң. Бүгін біз не дайындаймыз? Бүгін ботқа дайындаймыз, яғни ұнтақ жармасынан. Рекетті, ол үшін бізге не керек? Бізге керек ұнтақ жармасы, қант, қаймақ, апельсин шырыны, сүт қайнатылған, және де мүгжидек керек. Бәрекелді, ал онда бастайық. Иә, таңнан тұра сала ең алдымен сүтті қайнатып алу керек сияқты, иә? Иә. Солай ма? Кеттік ал, не тұр сонда? Біздің көмегіміз бүгін қажет емес сияқты. Бүгін көмектеріңіз қажет емес, әрине, өйткені бұл тез дайындалады. Қайнатылған сүтке. Бірінші сүтті қайнатамыз. Иә. Керемет. Сүтті қайнатамыз. Және де блендерге апельсин шырынын. Бір стакан апельсин шырыны керек сияқты. Шырынын қосамыз, иә. Және соған мүгжидекті саламыз. Көп арастырудың қажеті жоқ бұны, себебі мүгжидек бізде бүтін күйінде қажет. Бүтін күйінде қажет. Сонымен апельсин шырынымен бірге мүгжидекті біз араластырып алдық. Өндірді, иә. Қайнатылған сүтке қант қосамыз. Қант. Төрт тал қант қосты. Төрт тал қант жетеді, себебі бізде мүгжидек тәтті. Керемет. Сүтті байқап отыруымыз керек. Сүт тасып кеткен жағдайда ботқамыз болмай қалады. Неге? Өзіңіз білесіздер. Енді біздің ұнтақ жармасын араластырып отыру керек. Өте бір үлкен тиянақтылықты қажет ететін жұмыс. Жалпы осындай кезде әйел азаматтардың ас үйдегі бір толғанысын түсінесің. Бір қолымен жаңағыдай тез сүтті араластыру керек, оның өзі қайнап кетпеу керек тасып. Бір жағынан апельсин шырыны мен бірдеңені араластыру керек, мүгжидек мысалы. Шынымен біз істей алмайтын сияқтымыз. Ұнтақ жармасы салған кезде шетінен салып отыру қажет, себебі толығымен салған жағдайда олар жаңағы ажыратылмай бір жерге жиналып қалуы мүмкін. Сондықтан шет жағына саламыз, және араластырып шетінен салып отырасыздар. Ұнтақ жармасын ботқасын жасаған барлығы біледі деп ойлаймын. Қатты қайнап кетіп жатқан сияқты, иә. Сөніп қалған сияқты. Күйдіріп алмауымыз керек қой. Асты мен негізі әдеге сөндіріп қойдым, себебі қатты тасып кеткен жағдайды. Араластырып отырайық. Ботқа дайындаған кезде әркімнің өзінің талғамына қарай өзінің жақсы көретін жаңағы жеміс-жидегін қосуға болады. Бүгіндікке біз мүгжидек қостық. Құлпынай қоссаңыз болады, банан, алдыңғы бағдарламада сіздерге гүрша қосқан болатынмын. Сол сияқты алмастырып тұруға болады, кез келген. Кез келгенге араластырып тұруға болады. Жеміс-жидекпен. Әркімнің өз талғамына қарай. Біздің ботқамыз қоюланды. Иә, мінекей. Дайын болып қалды. Бұл да тез пісетін ботқалардың бір түрі. Ұнтақ жармасы. Мен бір ыдыспен жіберсеңіз. Керемет. Мінекей, ботқаға арналған ыдысты білемін. Қатты қою қылудың да қажеті жоқ сияқты, иә? Қатты қою қылудың қажеті жоқ, себебі жеген кезде адамға ыңғайсыз. Бір жағынан аузыңыз күйіп қалды мүмкін. Бір жағынан қойып отқан жегенде ыңғайсыз. Мінекей дайын жармағы арасындағы мүгжидекті қосамыз. Кішкентай балаларға. Жақсы. Кішкентай балаларға берсеңіздер бас тартады деп ойламаймын. Себебі бұның құрамында мүгжидек бар. Және апельсин шырыны және қант бар. Қант бар. Және бұның бұл ботқаның түрі де қызғылт болып келгендіктен олар қызыға жетті деп ойлаймын. Иә, дұрыс айтасыз. Бәрін салып араластырамыз.
Керемет. Мүмкін балалық шақта бізге осында ботқа дайындап беретін болса, біз көбірек жейтін бе едік оны, әлде ботқа жеп жүретін бе едік? Мүмкін. Бар жоғы 3-4 минуттың ішінде біздің таңғасымыз дайын болды. Меніңше өте тәтті таған болатын сияқты. Иә. Ал енді осы ботқамыздың үстіне ең соңында қаймақты қосамыз. Қаймақты ұмытып кетіппін. Иә. Әдемі етіп үстіне қаймақ қостық. Бәрекелді. Құрметті көрермен, мына әстің дәмі қандай болды десеңіздер, оны өздеріңіз дайындап көріңіздер. Дұрыс айтасың. Астарыңыз дәмді болсын. Жылы тамыз айының аяғына қарай біздің полкты Сталинградты қорғауға жіберді. Сталинград қаласының солтүстік жағында Дубовка мен Екарада Еділ өзеніне құятын сайға түсіп, окоп, аппарель қасып бекіндік. Политрук бұл өмірдегі сендердің соңғы жерің. Еділ ар жағында жер жоқ деп бұйырды. Мен ішінен ойладым. Әрине, Еділ ар жағында менің елім Қазақстан деп. Бұл жолдардың авторы. Қазақ мультфильмінің атасы. Қазақтан шыққан тұңғыш телевизиялық аниматоры. Суретші, кинорежиссер, профессор Әмен Қайдаров болатын. Бүгінгі хабарымызда тау тұлғаның шығармашылығы мен өмірінен сыр шертеміз. Қазақ КСР-нің еңбек сіңірген қайраткері, Қазақ КСР мемлекеттік сыйлығының лауреаты, халықаралық мультипликациялық кино қауымдастығының мүшесі, режиссер әрі суретші Әмен Қайдаров өмірін қазақ кино индустриясының дамуына арнаған жан. Қарлығаштың құйрығы неге айыр деп айтсақ болғаны, бірден көз алдымызға әдемі қазақы мультфильм елестейді. Ал осы ғажап туындының авторы Әмен Қайдаров екенін бірі білсе, бірі білмес. Өзі сценарист, өзі режиссер, өзі художник. Сөйтіп істеген Әмен Қайдаровтың біз Қарлығаш құйрығы неге айыр мультфильмін, оның жаңағы түсіру жаңағы жобасын бәрін түгел тексеріп, отыды изучать еткен адамдармыз. Сонда ауыл фильм неге мықты фильм болды? 74 жылы Нью-Йорк қаласында бронзы киноскоп ұтып алады. Қазақтың тұңғыш мультфильмі тек қана осы Қазақстан жерінде емес, осы Сырдың есімі, Сенгенің жерінде емес, мұхиттың ар тынық, мұхиттың ар жағына барып, Америкада ұшып барып келді. Сонда 48 мемлекетке сол мультфильм сатылады. Расымен бұл туынды талай марапатқа ие болып, қанша жыл өтсе де ұмытылған емес. Шәкірттері ұстаздарын сағынышпен еске алып, шеберлігін жоғары бағалайды. Президент, сол қазақ фильмнің директоры Камал Смайл, драматург. Соған кіреді ғой. Кіріңіз, о, Әмен аға келіңіз, таниды Әмен аға, фронтовик, соғыс қасқан кісі, кіріңіз деп отырған кезде айта. Әмен ағаның бүкіл жаңағы сценарийін қарайды, раскадроппасын, суретін бәрін қарап-қарап тұрады да, сен не істе, раскадроппасын көреді, осындай жасайық дейді ғой. Сонда Камал Смайлдың жасаған ерлігі ғой. Басында Әмен Қайдаров біраз қиындықтарға тап болады. Елімізде мұндай мамандық жоқ деді ол кезде. Сөйтіп жүргенде Камал Смайловқа кез болады. Мәскеуге айтпай, екі картинаны бір-біріне соғатты, 30 мың. Әмен аға айтты, Әмен аға қанша ақша керек деген қаржы. 30 мың жетеді деген. Сонда 30 мыңды екі картинаны бір-біріне соғатты, ортасын 30 мың сүріп, 30 мың рубль сүретті, мультфильмді бастатып жібереді. А оны естіп қойғаннан кейін Москва оны естиді. Естігеннен кейін Москвадан комиссия келеді. Комиссия келіп жаңағы қалай ол енді ол сотта жүреді ондайды. Маспан ұлстасын ашқан үшін. Сон қазақты мультфильм кеп комиссия келеді, келіп қараған кезде Әмен ағанша Черновой мультипликатын көрген кезде Маспан хитруктың өзі айтқан екен қарап отырып. Мынау фестивальный фильм жасады қазақтар деген ғой. Иә, Әмен Қайдаровтың шеберлігінде сөз жоқ. Оған мұрағаттағы құжаттар мен фильмдері сөзсіз дәлел. Қазақтың бір таутылға азаматы, біздің жеке қордың иесі, қазақ мультфильмінің атасы, мультипликатор Әмен Қайдаровтың биыл жазда 95 жылдығы аталып өтеді. Әмен Қайдаров бұл кісі өзінің көзінің тілісінде мұрағатқа құжаттарын өз қолымен тапсырған адам.
ешқай жерде сақталмаған қазақтың сол алғашқы мультфильмі «Қарлығаштың құйрығы неге айырдан» бастап, он мультфильмі жинақталған. Бұл мультфильмдердің бәрі халық назарына ұсынылмаған. Бұйырса осы мерейтойында қолдаушылар табылып, насихатталар деген үміттеміз. Біздің қордағы үлкен құжат мақтаныш, мынау Майдан даласынан келген Әмен атаның 43-ші жылы жазған хаты. Бұл біздің қордағы Майдан даласындағы жалғыз хат, дала поштасының маркасыменен үш бұл хат міне. Бүгінгі таңда біздің қор құжаттарының бір құнды құжаттарына айналып отыр. Бұл хатты Әмен қарындасы Райханға жазған. Жалпы Әменге дейін отбасында дүниеге келген сәбилер шетіне бала тоқтамаған екен. Содан ескіше мықты болсын деп Әменнің кіндігін балтамен кескен кіндік шешесі де сол үшін ер адам. Басында балтабай атанып, кейін әкесінің ағасы Құранға қарап отырып есімін Мұхаммед Әмен болсын деген. Дегенмен құжаттарда тек Әмен деп жазылып кеткен. Қатерсіз күрес қайда бар? Қарлығаштың айдаһар құйрығын жұлып алыпты. Айыр боп содан қалыпты. Сонымен нәзік қарлығаш, болса да әлсіз талдырмаш, көрсеті берлік табанды. Әмен Хайдаров бастаған қазақ мультипликаторлары қазақтың өнерін дамытумен ғана шектелген жоқ. Олар бауырлас қырғыз, түркмен және тәжік елдеріндегі тұңғыш мультфильмдерді жасауға атсалысып шығармашылық қолдау көрсетті. Бұл кезеңді қазақ анимациясының алтын дәуірі деп атауға болады. Қазақ үшін Хайдаровтың өмірі аңыз, өлімі аза. Алдағы 95 жылдығы өз деңгейінде аталып өтеріне сеніміміз мол. Әйгерім Аман, Ернұр Айдарбек, Жаңа күн. Баламалы электр энергиясы саласында қандай жаңалықтар бар? Оны студия мейманы Кенбай Өзбек Алиев айтып береді. Қайырлы таң, Кенбай, студиямызға қош келдіңіз. Қайырлы таң. Баламалы электр энергия саласында Қазақстанның қандай мүмкіндіктері бар? Егер географиялық жағдайға қарайтын болса, Қазақстан өте бір ашық жерде орналасқан. Және бізде жерге кедер келдіретін ешқандай тауда, орманда жоқ. Және бұл Қазақстан үшін өте бір қолайлы жағдай болып есептеледі. Біріккен ұлттар ұйымының есептеуіне қарағанда, біздің тек қана тіркелген желдеріміз 23 желдің өзі қазіргі Қазақстан тұтынатын энергияның 10 есе көп энергия бере алады екен. Міне, бұл тек қана бір ғана саласы, бізде күн, су және тағы да басқа одан да басқа биомасса жайлы біздің әртүрлі мүмкіндіктеріміз бар. Ал қазіргі таңда осы баламалы электр энергиясын өндіруде қандай тың жобалар жүргізіліп жатыр? Иә, жақсы сұрақ. Тың жобалар болғанда бізде Қазақстанда бірден алып қалыптасқан жүйеден бірден жаңа жүйеге көше алмаймыз, себебі ол өте үлкен экономикалық жүктеме болып есептеледі. Сондықтан бізге олардың бәрін жайлап өткізу керек. Бізде қазірде, мысалы, мен оқып жатқан Қазақ ұлттық университетінде механика математика факультетінің студенттері әртүрлі жобалар ұсынып жатыр. Олардың бірі жел энергетикасын күнді қалай қолдану деген сияқты, олардың барлығы істелуде және олардың жалпы Қазақстанға бір ену, үлкен деңгейде ену үшін біраз уақыт керек. Баламалы энергетиканың нақты қай түрі Қазақстанда зерттеліп жатыр? Негізі нақты қай түрі болғанда ол жеке аудандарға байланысты көбіне. Мысалы бізде Алматыда болғасын, бізде жел көп, суымыз бар. Су болғанда кіші ГЭС-тер дейді ғой, су электростанция, солар жақсы дамып жатыр. Ал жел бойынша бізде жаңадан бір проект бар мынандай. Біз білеміз, иә, бір жел бір жақ қарап соққан кезде басқа жаққа қарай соғып қойса, ол істемей қалуы мүмкін біздің генераторларымыз. Ал бізде біздің университетімізде жаңа бір проект болып жатыр. Ол қай жақтан соқса да қызық бәрібір оған. Әрқашында ол не энергия беріп тұра береді. Кенбай, Қазақстанның болашағы сіздердей азаматтардың қолында деген үлкен сенім артып отырмыз. Рахмет. Істеген ісіңіз берекелі болсын. Рахмет. Бәрі жақсы болады.
атағы тағы жүрек сен деп соғады. Көңілі жыра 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 толады. Әбәрі бәрі бәрі жақсы болады. Өзімділікпен күш жігерді талап ететін спорт түрі. Күресінен қазақ спортшылары ірі жетістіктерге жетіп жүр. Ал бүгінде жас балуандарды қалай тәрбиелеп жатырмыз? Олардың жетістіктері қандай? Тілшілер дәл осы тақырыпта бейне материал дайындады. Бірге көрейік. Бұл Алматы аренада бұйыл ашылған Грек-рим күрес залында жаттығатын жас балуандар. Жеткіншектер бапкерлерінің тапсырмасын бұл жұтпай орындап, боз кілемде тынымсыз тер төгіп жатыр. Болашақ чемпиондарын жаттықтыратын бапкер балалардың күрестің осы түріне деген қызығушылығы артқанын жеткізді. Осы күреске бапкер болып жүргеніме 2 жыл шамасында болды. Және де бапкер деген ол тек қана балаға күрес үйрету емес. Баланың ішкі жан дүниесін түсіну керек. Бала не қалайды? Және де не істегісі келіп тұр, не істегісі келіп тұрған жоқ. Соның бәрін түсіну керек. Баланы күрес деген тек қана спортпен айналысу емес, бапкердің жұмысы ол баланы жақсы өмірге тәрбиелеу деп ойлаймын өзім.
8-12 жас аралығындағы спортшылардың мақсаттары биік, армандары асқақ. Олардың күреске деген сүйіспеншіліктерін боз кілемдегі ширақ қимылдарынан ақ анық аңғаруға болады. Мен осы күреске 9 ай қатыстым. Мен осы күреске жазда келдім. Жаздың айында келдім. Грек-рим күресінен ел намысын қорғап жүрген Қазақстан құрамасының әлемдік додалардағы жетістіктері ауыз толтырып айтарлықтай. Мысалы, жақында Азия біріншілігінде бақ сынаған балуандарымыз 2 алтын, 1 күміс, 4 қола медальға ие болды. Жеткіншектер Нұрбақыт Теңізбаев, Әсет Мәмбетов, Алмат Кебіспаев ағаларына бой түзеп, әдіс тәсілдерді қайталап, бар күш жігерлерін жұмсауда. Спортқа жаздан бері келдім. 7 ай болды қатысып жүргеніме. Бұл күрес белден жоғары, күреседі белден төмен, аяқтан ұстап, аяқтан шалмайды. Осымен маған ұнайды осы күрес. Қазіргі таңда Алматыдағы Халық Арена, Алматы Арена достық спорт кешендерінде жас балуандардың күреспен шұғылдануына керемет жағдай жасалған. Жас балуандарымыз спорт кешендерінде грек-рим, еркін күрес түрлерінен тегін жаттығады. Болашақта осы залда жүрген жеткіншектер олимпиада мен әлем чемпионаттарында атой салып жүрген ағалар сияқты ел намысын абыроймен қорғап, көк туымызды көкке желбірететіні сөзсіз. Сымбат Ғалымбекұлы, Ернұр Айдарбек, жаңа күн. Құрметті көрермен, поэзия әлеміне саяхатымызды ары қарай жалғастырамыз. Дәл қазір қазақ ақындарының жыр жауһарын тыңдайық. Сұрағымды басыңа жүз бәлетіп, қимастықтан кеудеңде сызға кетіп, қарға ұнаған шақтардың ызғары өтіп, қайта оралмас сәттерді түстей құрап, қуанышың бойыңда піспей құлап, ешбіреуге тіс жармай іштей жылап, өңің менен жабырқау күйге кетпек. Кескінің мен қабақты түйгініптеп, сағыныштың сұлбасын сүйреліктеп, боран ойың ұйтқып, таңды сықырып, сезіміме амалсыз қарғыш тұрып, жиі-жиі шаншытып, жанды үшкіміт, сұлу жүзден уайымды сорғалатып, соңыңдағы қалғандай жолда бақыт, жүрген сайын жүгіңді тонналатып, құштарлықтың қасына тағай алдай. Аңсап өтер күндерді санай алмай, артта қалған ауылға қарай алмай, уақытты ойлап екеуміз жолығыспақ, күрсініспен жаныңды сорғыспақ, бір ақынның жүрегін қолың ұстап, сен кетіп барасың. Қайырлы таң, қазақ елі. Кәсіподақтар федерациясының өкілдері үкіметпен және республикалық жұмыс берушілер бірлестіктерімен бас келісімге не үшін қол қойылады? Бұл құжаттың маңызы қандай? Студия мейманы жұмыс берушілер тарапынан бас келісім бойынша Алматы қаласындағы әлеуметтік серіктес Жанат Естаевпен бірге дәл осы тақырыпты талқылаймыз. Қош келдіңіз, қайырлы таң. Солыңыз. Жалпы бас келісім құжатының маңызы неде? Бұл бас келісім құжаттың маңызы, бұл лайықтан кезде әр қайсымыз жұмысқа талаптанып барған кезде бізге бірінші сұрақты әлге өзіңіздің кәсіби я болмаса ойыңызды сұрай білген кезде бар жұмыстың келешегі мына екі жақты нарықты жұмыс нарықтың қатысушылардың жұмыс берушілер, жұмыс іздеушілер осы екі жаққа қандай екі жақты тең болатындай мүмкіншілікті ашып отырған осы құжаттың бірі. Бұның қазіргі сапасы, құрамы осы бүкіл республика бойынша үлкен кітапша десе де болар еді. Үлкен оның біраз тақырыптары жергілікті аймақты келісімшартқа, одан кейінгісі үшінші дәрежелі жеке ұжымдық осындай келісімшартқа көшірілетін жолы бар. Сол үшін ол өте қажетті болып көрінеді бізге. Ал осы кәсіподақтар жаңа бас келісім бойынша қандай міндеттерді атқару керек? Біздің ойымызша мына қазіргі осы былтырдан бері ашылған мемлекеттік бағдарламаның күшіменен біздің ойымызша қазіргі кәсіподақ пен кәсіпкерлердің біріктіріп отырған осы 5 жылға арналған жұмыспенен қамту бағдарламасының күші. Өткені жұмыс жаңа жұмысқа, жаңа талабына бойынша технология ие боламын деген кісілерге бұл бағдарламаның өте қажеттілігі болғанның өзінде көбісі білмейді. Оның пайдасын, оның жолын, оның мемлекеттің беріліп отқан қаржы қаражатының қандай екеніне,
Жалпы еңбекті қорғау және денсаулық туралы бас келісімде қызметкерлерді қорғау бойынша қандай шаралар атқарылып жатыр? Енді жұмыс берушілердің бірінші басты бұл әлге өзінің ұжымдағы ең дарынды, мақты, өте шебер, жоғары шеберлі мамандық іздей бастаған кезде денсаулық пен сақтаудың өзі бұл экономикалық дәрежеге көшкен кезде бұл актив ретінде көрінеді. Оның біліп отырған қазіргі кәсіпкерлер оған қаржы бөліп өзінің ішкі осындай даму несін ашқан кезде қауіпсіздік орын, жұмыс орны, қауіпсіздік ауа, қауіпсіздік психологиялық және басқа салаларын ойланып салған кезде бұның бәрін құрастырған кезде бір комплекс ретінде қабылдай береді. Бірақ енді әр салада қиыншылықтардың дағдарысының байланысты болғаннан кейін біздегі қазіргі ең қиыншылығы мына шағын және орта бизнестің арасында кейбір құжаттарға дұрыс қол қоймай, оның сапасына қарамай жұмысқа келістім деп қол соғып әлгі жұмысқа кіріскен кезде аяғында кейде тіл табыспай кететіндер де жағдайда болады. Ол нәрсе болмау үшін біздің ойымызша мына ұжымдық құжаттарын дайындаған кезде жобаларына сол мәселені мұқият қарап көруге тура келіп тұр. Ол үшін біз сол үгіт жасау жұмысының басынан бастап осы ереже және осы жобаның бүкіл елге таратып күндірме жұмыспен айналысып отырмыз. Түсінікті. Құрметті көрермен, осымен бағдарламамыздың бірінші бөлігін аяқтаймыз. Сөз кезегі әріптестерде. Доброе утро, дорогие друзья! Вот и пятница на календаре. Завершаем первый весенний месяц вместе. По традиции мы дарим вам свое тепло и хорошее настроение. Мы подготовили массу интересного, занимательного и полезного. Давайте начинать. Столичная биржа труда. Какие специалисты в Астане самые востребованные, узнаете совсем скоро. От древних монет династии сасанидов до современных тенге. Уникальная выставка «Звон монет. Шелест купюр». Не пропустите! Вперед за новыми идеями! Казахстанские студенты создали макет проекта «Умный дом». Дворец творчества «Шабыт» объединил под своей крышей креативных людей со всей республики. Свои двери уникальный комплекс распахнул в 2009 году. Еще больше интересных фактов в нашем следующем материале. Завтра, 31 марта, Казахскому национальному университету искусств исполнится 20 лет. С момента основания учебное заведение именовалось Казахской национальной академией музыки, а в 2009 году было преобразовано в КазНУИ. Талантливые воспитанники вуза учатся и творят в стенах столичного дворца творчества «Шабыт». За 20 лет у нас состоялись просто потрясающие выступления наших студентов, учеников, колледжа, школы и высшего звена на лучших сценах мира вместе с великолепной скрипачкой, нашим ректором Айман Кужбековна Мусхаджаева. На сегодня структура вуза представляет собой полный цикл непрерывного обучения. Школа, колледж, бакалавриат, магистратура, докторантура. Нам посчастливилось также открыть магистратуру, докторские диссертации по специальности музыковедения уже будем выпускать. Вот в апреле месяце состоится первая наша защита наших первых докторантов, доктор PhD. За 20 лет университет подготовил более 500 лауреатов международных конкурсов. Музыка, традиционное искусство, театр, кино и телевидение – далеко не полный список направлений, по которым обучают студентов. Стоит отметить, с вузом сотрудничают более 50 зарубежных учебных заведений. У нас каждый год большое количество студентов проходит семестры в зарубежных вузах. Вот только по нашей специальности в этом году прошли два студента. Студент по специальности арт-менеджмент и по специальности музыковедения. Это, конечно, участие наших педагогов в зарубежных исследованиях, в зарубежных научных конференциях. Первый выпускник тогда еще Казахской национальной академии музыки Дмитрий Астанькович – профессиональный композитор. Вот уже 16 лет он преподает в родном вузе. У нас
небольшая кафедра. Композиторов много не бывает. Каждый год мы набираем. Были годы, когда одного студента на вступительный экзамен мы принимали. Два, сейчас три. Бывает 4 человека в год. И также выпускаем. Преподаватель признается, его работа приносит ему истинное удовольствие, тем более, когда он видит успехи своих учеников. Это, конечно же, наш выпускник, уже и выпускник магистратуры, Абдысагин Рахатби. Он очень многого добился, несмотря на свой довольно небольшой возраст. И сейчас он обучается в университете в Италии, получает докторскую степень. Также у нас есть еще один студент 3-го курса, Джамбаев Азимбек. Это тоже, надеюсь, будет яркая звезда на казахстанском композиторском небосклоне. В Казахском национальном университете искусств отмечают в этом году еще и 20-летие столицы. В честь такого важного события здесь готовят много сюрпризов. Мируэр Жакианова, Бахтияр Айтхожин, Жанакун, Астана. Не отказывайтесь от завтрака, даже если вы спешите. Утреннее блюдо поможет оставаться сосредоточенным на протяжении всего дня. Записывайте рецепты от нашего шеф-повара и готовьте с удовольствием. Кристина, привет! Доброе утро! На нашей телекухне мы вас рады видеть. Что будем готовить сегодня, рассказывайте нам и всей стране. Сегодня у нас будет овсяная каша с яблоком и сухофруктами. Начнем. Как это необычно. Как необычно, полезно все. Начнем мы с яблока. Да. Почистите его, вытащите сердцевину и порежьте на маленькие кубики. Отлично. Я пока поставлю нашу кашу. Сразу чуть-чуть теплая вода. Добавляем сюда молоко. И овсяные хлопья. Хорошо. А мне, холодные. Я так предполагаю, Кристина, приходится просто за всем этим наблюдать. Добавляем огня, да. Вам не нравится наблюдать, когда женщина на кухне? Ну, смотрите, я бы просто мог бы чем-то пригодиться здесь, помочь. Да, быть я вам полезным. Сейчас, дам вам чем помочь. Можете нарезать курагу примерно размером с изюм. Соломкой, да? С изюм примерно. С кубиками. Курагу порежьте с размером изюма, порежьте с размером кураги. Хорошо, попробуем. Так. Насколько это у тебя получится? Никогда в жизни не приходилось. Мне кажется, я бы никогда за всю жизнь за свою не получил бы такого задания. Порежь курагу с размером в изюм. Наглядные примеры, они лучше всего. Хорошо, попробуем. Так, легче запоминается нашим телезрителям. Договорились. Я вам могу помочь порезать яблоко, чтобы... Я думаю, это не настолько сложно. Ну, буду тогда и теперь я наблюдать за процессом. Хорошо. Лучше, Кристин, пользуясь моментом, расскажите, а почему, допустим, именно сегодня, этим утром, вам приходят вот мысли, дабы угостить нас вот такой вот полезной кашей, как вы говорите? Почему, допустим, не круассан с сыром, как это было утром вчерашним в нашей стране? Вчерашний был завтрак рассчитан больше на взрослых деток, а сегодня больше на маленьких деток, которые не любят есть кашу. И мы ее таким образом подслащиваем без сахара, яблоками, курагой и изюмом. Вот в чем секрет. Да? Как же все это полезно, как же сколько продуктов и все так это гармонично. Как вы думаете, Кристина, этого достаточно или еще? Еще давайте. Да. Яблок много не бывает? Естественно. Там чем закипает. Вы обычно завтракаете? Закипает наше молоко. Нет еще? Нет, еще не закипает наше молоко. Если мы не успеваем позавтракать, мы, ну, если такое бывает, то мы всегда стараемся завтракать как минимум беседами. Потому что беседы, я думаю, что в принципе мог заменить иногда полезный завтрак. Полезная беседа равно полезный завтрак. Угу. Хорошая, интересная формула. Нужно запомнить. Запоминайте. Или записать. Так сказал, сказал один самый неизвестный математик страны. Так, все. Яблоко я уже. Теперь пока у меня на внешний вид готова красная рыба. Хорошо. Да, точно. Так, нам нужно будет включить. Ага. Вот, я справилась, я смогла. Теперь яблоки закидываем. Да, сюда. Дорогие телезрители, прямо сейчас мы яблочки, которые нарезаны мелкими кубичками, отправляем на сковороду. Более того, и эти яблочки... И заливаем водой. На сухой сразу сковороде же. Заливаем сразу водой. Же водой. Так сказать, в хорошем смысле, потопим эти яблочки, отправляем их в плавание. А для чего, кстати, вода, Кристин? Она размягчает яблоки, то есть они будут не жариться, а как бы привариваться. Угу.
какой-то неразвернутый ответ. Ну да хорошо, принимаем его. Нет, иногда добавляют сахар, вроде, понятно, да? Чтобы карамелизировать, да, яблоки. Да, чтобы карамелизировать, ну, можно это у нас и полезный сахар, завтрак. И сироп. И... Причем, смотри, Марьям, как умело, Кристина сейчас абсолютно на двух сковородах все это делает. Такой, знаешь, очень некий, умело. Очень некий, умело, я тут... Нет, на самом деле, нет, неплохо. Вот как я справляюсь, да, это хорошо, все делаю вот. Красиво. Вот, отлично. Вы как диджеи такие кулинарные, знаете, перед вами стоят виниловые диски, вы их крутите. Да, теперь можно накрыть яблоки крышкой. У вас очень-очень серьезная вот сковорода. Так, давайте на более мелкую поставим. Давайте. Закипело, значит. Самое главное, дорогие телезрители, вот как подсказывает нам профессионал, шеф-повар Кристина, сегодня не кипит ничего. Нет, каша закипела. Теперь мы ее на медленном огне с открытой крышкой. Мы ее немножко доготавливаем. То есть она должна впитать всю эту жидкость, все молоко и превратиться, собственно, в кашу. Очень важно, то есть тут не торопиться, именно хорошо поперемешивать, правильно, Марина? Конечно. Да, то если вчера мы могли быстро в течение 2-3 минут приготовить себе сытный завтрак, то сегодня необходимо уделить какое-то время. Время, да. Плюс внимание, 40 секунд, время. Правильно. Хорошо, теперь смотрим, что у нас там с яблоками. Добавляем к яблокам курагу. Почему нельзя было сразу курагу бросить, допустим, спросит наш телезритель? А я им не скажу. Нет, можно добавлять. Мягкая, то есть она не надо размягчать. Добавляем изюм, естественно, сразу помытый. И добавляем корицу по вкусу. Немного, вы, конечно, да? можете добавить и сахар, если, ну, то есть вы не, как сказать, не противник. Убиваем огонь. Поменьше. Убиваем, да. И немножко пусть она тоже потомится. Так, что делаем мы это в конце? А у нас наши готовки. Мы тут ждем, а у нас не горит. Давайте тогда возьмем посуду. Посудка. Какая посудка? Посудка. Ну, я думаю, вот. Вот это вот посудка. Вот прям на нас и смотрит это. Посуда. Выкладываем. Посудка посуточная. Давайте выкладываем нашу кашку. Так. Хорошо. Практически Правильно? Все впиталось, как вы и планировали, Кристин. Но да. мы. Ну, сейчас... по идее, бы дать еще немножко постоять каше, так как у нас. Так как мы всей страной спешим на работу, время у нас на подождать сегодня не так много, поэтому вот такой так, вот. И прям сверху, чтобы вот сюда поставим кашу. Угу. И правильно я делаю? Или что-то вы сами хотели сделать? Да, все прекрасно вы делаете. Все красиво. Нужно сделать. Это самое главное. Сверху выкладываем. Я думаю, ее достаточно или еще? Да. Вот. Сладкоежка, я смотрю. Я очень люблю сладкое. Можно убрать? Ну, детишкам не особо советую. Так. Отлично, спасибо огромное. Самое приятное, что у нас тарелка очень горячая, и ароматы пошли потрясающие. Марьям, это вам. Держите, подытожьте. Спасибо большое. Ну, а мы желаем нашим телезрителям приятного аппетита. Порция каши плюс порция юмора равно прекрасный день. Погнали. Хозяин, не отвлекай меня. Как же мне нравится принимать ванну. Пес-велосипедист, четвероногий питомец, решил показать всем мастер-класс. Эти утята знают, что такое радость и веселье. Не мешайте нам спать. Этот питомец решил привлечь внимание хозяйки необычным способом. О,
нет, главное не упасть. Главное не упасть. В течение нескольких месяцев вы наблюдали в программе «Жанга Кун», как юные спортсмены познают азы бокса. Прямо сейчас вы сможете оценить результат всех видеоуроков. Давайте глянем. Доброе утро, страна! Я Арсений Байбатыров, тренер и кандидат мастера спорта по боксу. Сегодня мы с моим учеником Абдукадыровым Наилем проведем индивидуальные занятия на лапах. Так, Наиль, стань в стойку. Наноси правую прямую голову. Раз, шаг назад. Раз, два. Вот так. Левый, шаг назад. Правый, шаг назад. Раз, шаг назад. Раз, два, вот так. Раз, шаг назад. Раз, два, вот так. Раз, два. Раскачайся на челноке. Вот. Вот так. Хорошо. Теперь мы научим Наиля, как правильно наносить боковые удары. Боковой удар. Вот. Удар наносится на уровне плеча. Понял, Наиль? Локоть должен на уровне плеча быть. Удар идет именно со стойки. Вот, закидываешь. Вот сюда боку. Вот. Вот, с места прям убираешь стойку. Вот, чуть пожестче. Вот. Плечо про плечо не забывай. Вот так. Жестче теперь давай. Теперь давай после уклона попробуй боковой. Уклон и боковой. Вот, руки. Уклон сделал. Небольшая защита. Плечом прижми. Вот, и боковой. Хорошо. Уклонился, Наиль, смотри. Рука здесь у подбородка. Бьешь, рука также стоит у подбородка, правая рука. Ясно? Давай еще раз, раскачайся. Руку у подбородка вот поставь. Раскачался, ударил. Вот, подбородку прижимай, Наиль. Хорошо. Следующая комбинация ударов будет удар в печень с переносом ударом в голову. Бей правый прямой, остановись. Сразу же делаешь уклон. Наносишь удар в печень. Остановись и сразу же отсюда боковой. Нет. Наиль, ударь, уклон, печень, сразу же уклон и сразу же боковой. Понял? Давай. Вот уклон, печень, уклон, боковой. Хорошо. Сразу же уклон делаешь. Замах делать такой не надо. Руки поставим у подбородка. С этого положения уже у тебя идет взрыв. Встаешь на ноги. Понял? Ноги чуть-чуть при уклоне, ноги чуть-чуть подсаживаются. Да, уклон, удар, удар. Вот так. Не отпускай руки. Сегодня мы обучились трем базовым ударам в боксе. Занимайтесь спортом и будьте здоровы! Магистерская диссертация – особый вид студенческой работы. Это первая ступень для начала научной карьеры. Как справиться с этой нелегкой задачей, нам подскажет Гульжан Абдигалиева, профессор кафедры политологии и политических технологий КАЗНУ имени Аль-Фараби. Гульжан, да. Доброе утро. Доброе утро. Пожаловать. Здравствуйте. Ну и наш первый вопрос. А какие требования к магистерской диссертации? Собственно говоря, требования к магистерской диссертации, они едины по стране. Существует положение магистерской диссертации. Но если не углубляться в такие-то сложности, можно сказать, что прежде всего есть требования к формальной и к содержательной стороне. Формальной стороне – это структурированность ее, как она должна быть оформлена и написана. А содержательная – насколько она соответствует современным научным требованиям в той отрасли, в которой диссертант защищает, магистрант защищает свою диссертацию. Отлично. Гульжан, позвольте спросить, подскажите, как же все-таки, так сказать, правильно выбрать тему магистерской диссертации? Или как в целом выбрать тему? Да, в принципе, тема диссертации – это, можно сказать, половина успеха, потому что, выбрав тему диссертации, правильно выбрав тему диссертации, обычно студент, он, если он заинтересован, если она его, так сказать, определяет его степень научных интересов, раскрывает его потенциал научный, то, естественно, это очень большой плюс для его творческой натуры, для его деятельности. Но чаще всего тема диссертационного исследования, она должна быть актуальной, то есть на сегодняшний день соответствовать требованиям сегодняшнего дня, тем проблемам, которые сегодня существуют в науке, в любой науке, в гуманитарной, технической науке. И затем диссертант обычно выбирает тему в соответствии с теми научными направлениями исследования, которые даются на кафедре, есть определенный перечень тем. Но даже если диссертанту, магистранту не нравится или он хочет выбрать свою тему, в принципе, он может и обосновать, и доказать руководителю и кафедре, и выбрать сам тему. То есть, в принципе, здесь имеет таких право, жестких, да? ограничений нет. Имеет право выбрать свою тему соответственно своим интересам. Да, Гульжан, вы сказали, что нужно особое значение уделить именно структурированию и содержанию.
магистерской диссертации. Какие требования все-таки? Требования к структурированности диссертации, то есть к структурному. То есть диссертация должна иметь определенные такие критерии. То есть она должна нести, как любая научная работа, в ней должно быть введение, заключение, основная часть, где каждая часть требует определенных каких-то нормативных определений каких-то. То есть в данном случае любой человек, занимающийся наукой, он должен свою работу писать в соответствии с этими требованиями. То есть введение, например, он прежде всего должен обосновывать значимость, актуальность, определить для себя предмет, цели, задачи. В содержании он должен раскрыть основную идею и основные положения своего диссертационного исследования. Ну и в конце, конечно, заключение, дать общие выводы, свои результаты и определить перспективу дальнейшего направления. Хорошо. И, соответственно, если работа написана со всеми правилами, она должна нести в себе, то есть источники, на которые опирается магистрант, и ссылки, которые существуют при использовании различных научных материалов. И, соответственно, если у него есть какой-то дополнительный материал, есть определенное приложение. То есть к концу диссертационного исследования также есть, могут быть приложения, которые, так сказать, магистрант прикладывает к своему исследованию. Ну и, соответственно, объем диссертационного исследования, который, скажем, в гуманитарной сфере должен как минимум иметь 100-120 страниц. То есть оно может быть до 120 страниц. Ульян, скажите, какие главные ошибки можно допустить, но мы все-таки хотим наших слушателей сейчас предостеречь от них? Вот, все-таки какие главные ошибки, которые чаще всего допускаются, и мы их обойдем стороной? Да. Ну, я хочу сказать будущим магистрантам и тем, кто сейчас пишет диссертационную работу, что главные ошибки чаще всего, возможно, есть такие по молодости, когда соискатель считает, что он ее напишет на последние 2-3 месяца. Ну, в общем-то, самая главная задача – это вовремя, раз тема определяется за 2 года, скажем, или за 1,5 года магистерской учебы, тема определяется в самом начале. И, соответственно, с этого момента и должна вестись работа. Поэтому ошибка многих магистрантов в том, что они работу, это финальная работа, магистерская диссертация, это итоговая работа, они иногда оставляют на последний момент. Естественно, за короткий срок написать диссертацию достаточно сложно. Но еще одна, может быть, тоже, я думаю, из опыта своей работы, из практики, я могу сказать, что одной из, может быть, ошибок является то, что сейчас, как вы знаете, материала очень много, интернет-ресурсов много. То есть, в принципе, объем, необъятный объем материала, и иногда, так сказать, все объять необъятное невозможно. Поэтому есть такое выражение, умение себя ограничивать проявляется мастер. То есть, вот главная задача, чтобы в этом потоке информации не утонуть, выбрать свое направление, свои, как говорится, задачи и четко определить объем своего исследования. Это одна из проблем. Мы знаем, что каждому магистранту прикрепляется научный руководитель. Да. Но наблюдается, что и научные руководители иногда делают ошибки. Какие вы можете дать им советы, научным руководителям? Научным руководителям? Ну, я думаю, что здесь самое главное, что любая диссертация пишется под руководством научного консультанта или научного руководителя. Чаще всего это опытные квалифицированные преподаватели. И задача руководителя постоянно быть в контакте с магистрантом. Вот, постоянно быть в контакте, постоянно направлять, то есть, например, писать рабочий план. Где-то, естественно, магистрант, он же еще пока учится, поэтому где-то нужно ему подсказать, направить, назначить консультации. То есть я думаю, что постоянная должна быть контакт, постоянная связь с научным руководителем. Я думаю, здесь больше не сколько со стороны руководителя. Некоторые магистранты считают, что он человек уже взрослый, самостоятельный, тем более литературы сейчас много, и он может сам разобраться в этой литературе. Поэтому чаще всего ошибки бывают из-за того, что магистранты не всегда, может быть, прислушиваются и идут по тому пути, который дает руководитель. Спасибо. Ульяна, позвольте сказать вам спасибо огромное за ваши ответы и очень важные советы для слушателя. Желаем вам отличного дня. Спасибо. Спасибо. Самые востребованные профессии на рынке труда. Эта тема всегда вызывает всеобщий интерес. Какие специалисты требуются в Астане, расскажут наши коллеги. В
столичный центр занятости населения ежедневно поступает до 300 сведений о вакантных местах в Астане. Всего на текущий период здесь зарегистрированы 1600 работодателей из сфер здравоохранения, торговли и не только. Самыми востребованными специальностями по городу Астана это являются бухгалтера, провизоры, экономист. А почему эти именно специальности? Потому что бухгалтеров работодатели ищут хороших, с опытом работы, со знанием действующего законодательства и новых наших технологий, которые у нас внедрены. Провизоров тоже ищут, потому что у нас аптеки, сеть аптек расширяется. Работодатели часто обращаются в столичный центр занятости с целью найти специалистов в сфере образования, в том числе воспитателей с казахским и русским языками обучения для детских садов. Помимо частных дошкольных учреждений, с центром сотрудничает порядка 80 государственных. Школьные организации, тут думаю, что на сегодняшний день особенно нехватка идет учителей начальных классов именно с русским языком обучения. Ну, также есть специалисты узкой квалификации, преподаватели математики, химии, биологии. Периодически на нашем портале размещают школы эти вакансии. Благодаря активной застройке Астаны частые запросы в центр поступают от строительных компаний. Их в базе работодателей около 150. В сфере строительства востребованы инженеры, сметчики, инженеры ПТО и инженеры техники безопасности. И также сантехники, плотники, электрики и разнорабочие. Основное требование представителей столичных компаний к будущим сотрудникам, как и везде – опыт работы. Но и у недавних студентов есть все шансы заполучить заветную должность. Молодежная практика – это временное трудоустройство выпускников учебных заведений, которые не имеют опыта и стажа работы. Это хорошая возможность показать себя у работодателя, получить у него, научиться ему у него азам своей профессии и в дальнейшем трудоустроиться. Вся информация по вакансиям поступает в центр через электронную площадку yinbek.kz, поэтому работодатели и соискатели имеют удобный доступ к необходимой информации. Мируэт Жакиянова, Бахтияр Айтхожин, Жанакын, Астана. О пользе утренней гимнастики известно многим. Всего 10 минут занятий, и вы получаете заряд бодрости на целый день. Какие упражнения можно и нужно делать с утра, расскажет Глеб Савицкий, фитнес-тренер. Доброе утро, Глеб. Привет. Доброе утро. Давайте начнем с самого главного. Штангу с собой сегодня не захватили, тренажера у вас в карманах, я так предполагаю, нет. Расскажите, какие упражнения нам нужно делать с утра? Ну, давайте начнем, наверное, с того, как себя заставить мотивировать. Это важно. Да? Заниматься хотя бы зарядкой, да? Ну, я думаю, все просто. То есть, если вы... Желательно в голом виде встанете перед зеркалом, да, и вы поймете, что хотя бы, ну, если как бы на зал или на какие-то другие занятия не хватает времени, ну, хотя бы зарядкой заняться, да. Вот, а то, что касаемо зарядки, нужно понимать, что это не тренировка, то есть это легкая физическая активность. Для чего она нужна? В первую очередь, когда вы с утра просыпаетесь, у вас нервная система слегка заторможена, да? Кровообращение слабое. То есть самое главное, нам нужно разогнать кровь, грубо говоря, то есть улучшить наше кровообращение во всем теле. То есть, соответственно, чем больше кровообращения, как известно, кровь – основной поставщик кислорода, питательных веществ ко всем органам нашего тела. Соответственно, чем больше кровообращения, тем лучше обмен веществ. Даже если вы уделите 10-15 минут утренней зарядки, в течение последующего дня у вас будут сжигаться калории. Даже если вы сидите в офисе, они все равно будут сжигаться, хотя бы в первой половине дня. Понимаете, да? Вот. Если упражнения, то, ну, я думаю... Здесь разницы нет. Любая тренировка или зарядка всегда начинается с очень-очень легких упражнений. Соответственно, тем более с утра. Ну, самое главное правило, я думаю, нужно, чтобы наш пульс не повышался больше 110-120 ударов в минуту, во-первых. Конечно. Во-вторых, мы начинаем разминку с верхней части тела, постепенно-постепенно разминая суставы, связки и так далее. А потом уже, когда более-менее все это разминаем, мы переходим к каким-то многосуставным упражнениям. То есть это упражнения, в которых задействовано несколько суставов, ну, типа приседаний, выпадов, отжиманий. Те же отжимания, ну, как бы не любой
в нашем обществе, как бы не любой человек неподготовленный может их, к сожалению, сделать. Ну, можно начинать с отжиманий даже вот от стены и постепенно-постепенно увеличивать нагрузочку. Вот. И все это закончить легкой растяжечкой. То есть, очень немаловажное правило растяжку делать в конце, потому что нас еще в школе почему-то, наверное, по урокам физкультуры, знаете, да, все приходят и начинают сразу тянуть мышцы. Ни в коем случае этого делать нельзя. То есть мышцы, когда разогреты, только тогда переходим к растяжке. Да, к растяжечке. А что нужно знать об утренней гимнастике именно для детей? Ну, для детей все, что я сказал выше, к этому мы добавляем, ну, смотря какие детки. Когда, если детки маленькие, то польза от гимнастики такова, что идет развитие опорно-двигательного аппарата, сердечно-сосудистой, дыхательной системы, то есть она развивается, плюс какие-то черты характера, то есть та же усидчивость. Ну, конечно, это нужно уговорить ребенка, но тем не менее, то есть это тоже прививается. Вот. Ну, естественно, если детки совсем маленькие, то от 6 там, месяцев там, до 3 лет, то моторика, конечно, улучшается моторика во время занятий. Глеб, ну позвольте спросить, все-таки, чего же нам, так сказать, делать категорически нельзя по утрам? Давайте об этом тоже сейчас расскажем нашему телезрителю. Ну, я думаю, наверное, многие люди, посмотрев сейчас, могут мотивироваться и начать срочно заниматься, то есть соскакивая с кровати, там, бежать, прыгать и так далее. То есть этого делать не надо. Существует такая наука, как теория методика физической культуры и спорта. То есть она преподается в спортивных вузах. Да? Основной ее постулат – последовательность и постоянство. То есть всегда нужно начать от меньшего к большему постепенно, постепенно, постепенно. Супер. То есть, понимаете, да? Отлично. Глеб, от вас нам правильная спортивная мотивация к упражнениям. От нас вам спасибо большое за вот эти добрые слова наставления. Пожалуйста. Хорошего дня. Спасибо. Бұл жаңа күн бағдарламасы арайлап атқан таң тек жақсылыға келсін. Бүгін 30 наурыз жұма. 30 наурыз бүкіл әлемдік жерді қорғау күні. Дәл осы күні ел және әлем тарихында болған ірі оқиғалар тізбегі бұл күн айдарында. В 1878 году, дәл осы күні, ғалым, Қазақстан фаунасын зерттеуші, биология ғылымдарының докторы Данил Кашкаров дүниеге келді. 1908 году, 30 наурызда, биология ғылымдарының докторы, профессор, Қазақстан мемлекеттік сыйлығының лауреаты Игорь Долгушин өмірге келді. 1926 году, дәл осы күні, қоғам қайраткері, Қазақ кісірінің еңбек сіңірген құрылысшысы Мұстахым Ықсанов дүниеге келді. Бүгін жерді қорғау күні. 30 наурыз АқШ-та ұлттық дәрігерлер күні. Оқушыларды шешендік өнерге баулудың пайдасы қандай? Студия мейманы коуч Батыр Назарбекпен бірге осы тақырып аясында әңгіме өрбітеміз. Қайырлы таң, Батыр, студиямызға қош келдіңіз. Қайырлы таң. Жалпы елімізде оқушыларды шешендік өнерге баулу мақсатында қандай шаралар ұйымдастырылып жатыр? Шешендік өнерге баулу мақсатында Қазақстан елімізде жыл сайын, яғни барлық облыстарда пікірсайыстар күннен күнге көбейіп жатыр. Сонымен қатар, дәстүрлі түрде өтетін біздің наурыз мейрамымызда айтыс деген жарыстарымыз көбейдің нәтижесінде оқушылар да шешендік өнерге баулуы артып жатыр. Жалпы осы оқушылар да шешендік өнерге баулудың артықшылығы неде? Сіздер білетінде, яғни әр елдің азаматы тұлға ретінде қалыптасу үшін оқушы кезінен бастауы керек. Сондықтан мен ойымша, оқушы кезінде яғни фундамент қойылады, сол кезде артықшылығы сода болады деп санаймын. Өйткені студент кезде тек мамандыққа ғана толығырақ қарайтын болса, қазіргі таңда оқушыларды арттыруымыз керек. Жалпы бала шешенде білгір болып өсу үшін қандай кітаптарды оқыған жөн? Жалпы негізі, яғни қолына әліпбиді алмай тұрып,
Атанасы кішкентай езінен бастап, яғни Қобыланды, Бөгенбай батыр дегеніміз, батырларымыз туралы жырларды оқып беріп отса, ертегілерді оқып беріп отса, әліппені алғаннан кейін, жаяу мұса Біржан Сал деген шешендеріміздің шешендік сөздерін оқып отса, жөн деп санаймын. Шешендік өнерді меңгерген баладан қандай маман шығады болашақта? Болашақта шешендік өнерді меңгерген бала болашағы өте зор болады. Өйткені ол көп, яғни біздің ана тілімізді, қазақ тілімізді білгендіктен көптеген мамандықтарымыздың арасында, яғни оларды көтеруге үлесі өте үлкен болады. Өйткені қазіргі таңда білесіздер, мысалы, техникалық кітаптардың алған өзінде қазақша кітаптар өте аз. Сондықтан біздің оқушылардан бастап студентке ауысқан кезде олар сол кітаптардың жоқ дегенде санын көбейтетін болса, ол қазақ еліне өте маңызды деп санаймын. Батыр, қажет ақпаратпен бөліскеніңізге мыңда бір алғыс. Сіздің кеңестеріңіз көрерменнің қадесіне жарайды деген сеніміздеміз. Күніңіз сәтті өтсін. Рахмет. Кофе ағзаға сергектік сыйлайтын ерекше сусын. Оның рас, әсіресе кофе ішіп отырып әңгімелескен жақсы. Таңғы кофе айдарының бүгінгі қонағы қандай сырмен бөлседі екен? Оны бейнематериалдан білеміз. Қайырлы таң, құрметті көрермендер, әдеттегідей жаңа күннің кезекті таңғы кофе айдары. Қонақта Алашұлы тобының әншісі Әзімбек Байлин. Қайырлы таң, қош келдіңіз. Айдарымыздың дәстүрлі сұрағынан бастайық, Әзімбек. Сіз жалпы кофе ішкенді ұнатасыз ба? Иә, кофе ішкенді ұнатамын. Енді бұл әдетім кейіннен пайда болды. Себебі бала кезде кофені аса қатты көп ішпейтінмін. Себебі қазір енді жұмыстың барысы дейміз бе? Таңда кейде ерте тұрып жатамыз, ұйқымыз қанбай қалады, сол кезде осы кофемен ұйқымызды ашып аламыз. Сосын енді тек таңда ғана емес, кейбір кезде кешке де осы арнайы бір кофе ішетін жерлеріміз бар. Сол жаққа барып, достарымызбен бір кофе ішіп, жақсы бір әңгіме құрамыз. Әзімбек, Алашұлы тобының жаңалықтарымен бөлісе отырсаңыз, жақында ғана клип түсіріп жатқандарыңызды естідік. Ол көрермендерге қашан жол тартады? Иә, осы Алашұлы тобындағы біздің шығармашылығымыздағы өте үлкен жаңалық десек болады. Осы жаңадан шыққан Пай-пай деген әнімізге бейнебаян түсірдік. Жақында ғана мінекей түсірілім аяқталды. Қазір монтаждау үстінде. Бұл бейнебаян бұрынғы бейнебаяндарға қарағанда өте өзгерек, өте өзгеше. Себебі жаңағы жанр жағынан біздің енді Алашұлы тобы жаңағы қалың көрермен патриоттық топ, жаңағы ұлттық нақышта киімдер деп таниды ғой. Ал бұл енді жаңағы жастарға арналған. Өзі пай-пай бірге билі деп аталады, жаңағы ішінде өте бие көп болады, қимыл әрекеттер, өзімізді билейміз, жаңағы өзіміздің айттың ғой, жаңағы секіреміз, трекинг, акробатикалық спорт түрлері деп сонда қолданып ішінде үлгердік. Және де осы Алматының мен деген мықты-мықты бишілер атсалысты, үлкен команда, жаңағы 100-ден астам адам қатысты, бұл бейнебаянға үлкен сондай ауқымды болды. Ал бұрынғы бейнебаяндарымыз біздің өзіміз ғана түсетінбіз, осы күнге дейін 5 бейнебаянымыз болды, мынау мінекей 6-шы. Алла қаласа енді өзіміз асыға күтудеміз, осы мамыр айында шығар деген үміттеміз. Бұйыртса осы сіздердің арналарыңыз арқылы, жаңа күн арқылы қалың көрерменге сүйіншілеп ұсынамыз. Сіздер қазақ тарихындағы жыр термелерді заманауи нақышта орындап жүрген топсыздар. Осы орайда ән өнерінің сыншылары сіздерге шығармашылықтарыңызға қандай баға беруде? Өкінішке орай қазіргі таңда сол бұрынғы 18-ші ғасырдағы халық ауыз әдебиетіндегі қалған жыр термелерді орындайтын әншілердің саны өте аз. Тіпті саусақпен санарлық осы қазір эстрадалық бағытта орындап жүрген. Әрине, бұндай жыр термелерді орындап, насихаттап жүргенімізге үлкен кісілердің бағасы өте оң. Жақсы пікірде жүрген жерімізде, ортамызда өте сыйлымыз, көрген сайын баталарын беріп жатады. Және де өздерінің бір ұсыныстарын айтып жатады, осындай бір терме бар еді, осындай қалып қалған, сендер орындамасаңдар, оны ешкім орындамайтын сияқты көрімдіші деп өздерінің пікірлерін айтып жатады. Әрине ондай ұсыныстарды біз қабылдаймыз. Әлі де біздің енді біраз көп болған жоқ қой. Сахнада жүргенімізге әлі де біраз талай жырларды, талай термелерді осы қазақ сахнасына, жас ұрпаққа, келешек ұрпаққа тыңдатып үлгереміз бе деген ойдамыз. Әзімбек, сіздердің репертуарларыңыздағы әндердің басым көпшілігі рухты көтеріп, намысты қайрайтын жігерлі әндер. Ал алдағы уақытта лирикалық әндерді орындау жоспарларыңызда бар ма? Көбіне сұрап жатады, яғни енді патриоттық әннен бөлек махаббат тақырыбындағы әндерді орындайсыздар ма, жоспарда бар ма деп осы күнге дейін естіген жоқпыз деп жоспарымызда бар. Ол жоспар іске де асып жатыр.
Яғни енді сіздің сұрағыңыз лирикалық ән ғой. Жақында ғана мінекі екі ән жазып шықтық, лирикалық ән. Ол енді тақырыбы да өте ауқымды, өте зор, себебі тақырып әннің аты шетелдегі қазақтар, яғни шетелдегі бауырлар деп аталады. Себебі өзіңіз секілді, біз секілді қаншама жастар бар. Осы елдің атынан шетелде оқып жатқан, Англияда болсын, Қытайда, Дубайда болсын, солар енді елді сағынады. Шетелдегі бауырлар сағыныш деген бір ән жазып шықтық. Қазіргі жарыққа шықты. Бұйыртса осы үлкен кісілердің бір қолдауымен десек те бола ма екен, бір бейнебаян түсіріп, сол жаққа біздің бауырларға барып, үлкен бір бейнебаян түсірсек деген ойымыз бар. Жігітке жет өнерде аз демекші топ мүшелері актер, каскадер, әнші, биші. Бұдан бөлек сіздерде қандай өнер бар, немесе бос уақыттарыңызда немен айналысасыз, қандай хоббиларыңыз бар? Бөлісе отырсаңыз. Одан бөлек енді өнер деген толып жатыр, енді ауылдан шықтық қой. Кез келген мал бағу болсын, көлік жөндеу болсын, аттың үстінде шабу болсын, атқа қару, өнер деген жетіп артылады. Тек берсеңіздер болып жасай береміз қолымыздан келгенше. Енді режиссерлар, сіз де өзімізді бөлек қазір туынды жасап жатырмыз. Осы YouTube желісінде таралған, енді аты үлкен әріппен аталып тұр, Голливудты артта қалдырған қазақ жігіттері деп. Соның бірінші, екінші бөлімін түсіріп үлгердік, яғни 8-10 минуттан тұрады. Биыл 2017 жылы осы Голливудты артта қалдырған қазақ жігіттерінің жалғасын түсірсек пе деген ойымыз бар. Кәдімгідей сөзбенен, үлкен ауқымды жұмыспенен. Қазір соның дайындық жұмысы жүріп жатыр. Әзімбек, алтын уақытыңызды бөліп, бізге келіп сұхбат бергеніңізге көптен көп рахмет. Шығармашылығыңызға табыс тілейміз. Осы тұста біздің көрермендерге айтар таңғы тілегіңіз болса. Мархабат. Барша көрермендерге қайырлы таң дейміз. Әр атқан күндеріңіз шуақты, арайлы, сәттілікке толы болсын. Армандарыңыз ешқашан алдамасын, шын арман ешқашан алдамайды дейді. Және де армансыз адам қанатсыз құспен тең дейді. Сондықтан да осы алда қойған жоспарларыңыз, тілек ниеттеріңіз әрқашанда орындала берсін. Еліміз аман болсын, тәуелсіміз баянды, мәңгі болсын дейміз. Еліміз аман, жұртымыз әрқашанда тыныш болсын. Құрметті көрермендер, бүгінгі таңғы кофе айдарында қонақта болған Алашұлы тобының әншісі Әзімбек Байлин болатын. Жаңа күннің кезекті таңғы кофе айдарында кездескенше. Бүгінгі жастар белсенді ме? Студенттердің қоғамдық өмірі қалай өтуде? Бұл сауалға жастар кеңесінің мүшесі Хантөре Төлеген жауап береді. Қайырлы таң, Хантөре. Қайырлы таң. Сонымен қазіргі студенттер арасында қандай қоғамдық шаралар жиі өткізіліп тұрады? Қазіргі студенттер арасында әрбір студентті жаңа қырынан көрсету үшін спорттық шаралар, жаңа интеллектуал жарыстар, немесе факультет аралық көптеген бірінші жарыстар ұйымдастырылады. Жалпы қазіргі уақытта студенттерді не қызықтырады? Көбінесе жастар қазір бізде көптеген үлгі тұтатын, қызығушылықты тудыратын адамдар бар. Спорт жағына мысалы Данияр Елеусінов деген сияқты, соларға үлгі тұтып, қызығушылық танытып, спортпен айналысады, немесе тек қана спорт емес, сонымен қатар білім жағынан, өнер жағынан көптеген аға апаларымыз бар біздің. Бәрекелді. Қазіргі таңда көп студенттер ғылыми жобаға қатты қызығатын сияқты, иә? Әйе, бар. Ол жаңағы түскен мамандығына ғана емес, сонымен қатар алып жүруге көптеген ұйымдар ашылады, ғылыми проектларға көптеген мүмкіндіктер беріледі қазіргі таңда университеттерде. Қазіргі таңда жоғары оқу орындарында осы жастардың қоғамдық өмірді ұйымдастыру үшін қандай жобалар жүргізіліп жатыр? Жобалар, айта кетсек, дебат турнирі көп, әрбір сенбі сайын, әрбір университетте көп өткізіледі. Ол жаңағы өзінің білім деңгейін көрсету әрбір университеттің бір жарыстың түрлерінде ол белсенділікті арттырады жарысу арқасында. Сонымен қатар үлкен жоба болып өтті, қыз сыны және жігіт сұлтан деген сол сияқты көп деген жарыстар ұйымдастырылуда қазір. Бәрекелді. Керемет, Хантөре, пайдалы ақпаратпен бөліскеніңізге үлкен алғысымызды білдіреміз. Істеген ісіңіз берекелі болсын. Күніңіз сәтті өтсін.
Аркен Ахметов атындағы олимпиада резервтерін дайындайтын республикалық мамандандырылған мектеп-интернат колледжі спорттың 14 түрін қамтыған. Тарихы тереңде жатқан оқу ордасынан талай олимпиада мен әлем чемпиондары түлеп ұшты. Мысалға, дзюдодан Пекин олимпиадасының күміс жүлдегері Асхат Жеткеев, Рио олимпиадасының күміс жүлдегері Елдос Сметов, қазақ күресінен тұңғыш болып Қазақстан барса атанған Ұлан Рысқұлдың есімдері ел аузында. Интернат, мектеп интернатымыздың деңгейі көтеріле берсін, мықты-мықты спортшылар шыға берсін, жастар шықсын. Артымыздан қуып келеатқан інілерімізге де үлкен жеңістер тілеймін. Қазақстанымыздың атын шығарсын, көктігімізді желбіретіп, әнұранымызды ойнатып жүре берсін деген тілектемін. Абырой асқақтай берсін мектебіміздің. 7-ші сыныптан бастап осы мектеп қабырғасына қабылданатын дарынды балалар мен қыздарға жаттығу кестесі бойынша күніне әр спорт түрінен бапкерлер білгендерін үйретіп, шеберліктерін шыңдайды. Мықты-мықты ағаларын бітірген біз айтып отырамыз. Көз алдымызда күресіп жүрген Елдос Сметов айтып отырамыз. Соны пример қылдырып, осындай ағаларың сияқты болыңдар деп. Қазіргі жасөспірім балалардың дайындығы спортқа деген құлшынысы өте жақсы. Біз солармен жақсы тағы да жұмыстаймыз, жұмыстап жатырмыз. Енді алда мақсатта осы болашақ біздің осы жасөспірімдер үлкен болашақта үлкен-үлкен аренада осы ағалар сияқты үлкен әлемдік, азиялық, олимпиадалық жетістіктерге жетеді деген үміттеміз. Татамиде тер төгіп жүрген өрендердің де мақсаты халықаралық додаларда ел абыройын асқақтату. Чемпион ағаларын үлгі тұтып, талап пен еңбекті бір арнаға тоғыстыру. Осы спорт түрі маған қатылмайды. Осында Елдос Сметов ағаларын ағамыз сияқты чемпион болғым керек. Осында мақсат қойып отырмын. Тренерге ерінбеу керек. Дзюдо күресі өзге спорттардан ерекшеленіп тұрады. Бұл спорт түрі көп нәрсеге үйретеді. Болашақта бапкер немесе спортшыларды емдейтін дәрігер болғым келеді. Әрине, әр спортшының биік шыңдарды бағындыруы тәлім тәрбие беретін ұстаздарға да тікелей байланысты. Қазақстан республикасына еңбек сіңірген ұстаздар бізде істейді. Алтын сарин дәрежесіндегі ұстаздар бізде істейді. Өте бұл ұстаздың, бұл мектептің жаңағы дәрежесі жоғары. Балаларға беріп жатқан тәлім тәрбиесі өте жоғары дәрежеде. Жатақана болсын, спорт болсын, жаңағы тамақ болсын, столовый жаңағы тамақтан. Барлық жағы балалардың жаңағы сондай жоғары дәрежеге жетуіне соған байланысты ұйымдастырылған, соған байланысты жұмыс жүреді. Білім ошағында семсерлесу спортына жақсы көңіл бөлінген. Республикалық жарыстарда жиі ұйымдастырылады. Тіпті самурай өнерімен шұғылданып, үздік нәтиже көрсетіп жүрген спортшылар да аз емес. Мен өзім қазір семсерлесу бөлімдемін. Ол бөлімге мені ағам алып келді. Басында Шымкент қаласында қатыстым. Сосын осы интернатқа келдім 9-шы класта. Содан бері қазір осы интернатта оқып жүрмін. Мақсат барлық спортсмендердің арманы олимпиада ғой енді. Мен де олимпиадаға барғым келеді, ұтқым келеді олимпиадан. Семсерлесу мен дзюдодан бөлек Қаркен Ахметов атындағы мектеп интернатында грек-рим күресі, ауыр атлетика, жүзу сынды спорт түрлерімен айналысу үшін барлық жағдай жасалған. Ауыр атлетикадан әлем біріншілігінің чемпион атанған тұңғыш қазақ Жасұлан Қыдырбаев та сөзімізді растады. Жасұлан бүгінде түлеп ұшқан шаңырағында абыроймен қызмет атқарып жүр. Республикалық мамандарға мектеп интернаттардың ішінде ең жаңағы жасы үлкен осы болып саналады. 1965 жылы құрылған, содан бері жұмыс істеп келеді. Енді болашақта әлде де Серхан Бақтариш ағамызбен ол мектептің жаңағы үлесін жоғары көтеріп үлкен чемпиондар, олимпиада, әлем чемпиондарын шығаратына үмітіміз бар. Министеріміз Арстанбек Мұхамедұлының қолдауымен жаңағы осыны үлкен дәрежеге жететінімізге сенімдіміз. Болашақта соңбәне атсалысамыз. Осы интернаттан әлі талай чемпиондар шығып, көк туымызды төрткіл дүниеге желбірете берсін. Аягүл Миразова, Қазақстан педагогикалық ғылымдар академиясының академигі, Алтын жұлдыз және Отан орденінің иегері, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері және білім беру ісінің құрметті қызметкері.
Айгүл Төрегизи, кайырлы таң, студиямызга кош келдиңиз. Кайырлы таң, студиямызга кош келдиңиз. Осы быйылгы биздің мемлекет башысының жолдауы бойынша мұғалімдердің біліктілігін арттыру керек дейді. Осы шарада қазіргі уақытта қандай іс-шаралар жүргізіліп жатыр? Елбасы енді еліміз тәуелсіздік алғаннан бері осы білім саласына оқысы өте терең қарап келе жатыр. Қандай сондай қызыл мына қиыншылықты кез болды ғой 90-шы жылдардың ішінде. Сонда да білімге деген қаржы кемітілген жоқ бөлінуінің. Бұрын оқулық өзіміздің болған жоқ төл оқуымыз шыға бастады. Мына болашақ бағдарламасы қараңызшы қай елде бар. Соны қанша біздің қаржымыз жұмсалып, мына өзіміздің жастарымызды қайда барып оқығылары келеді, соған жолдама берді. Мына қазір мектептердің де түрі, дарынды мектептер, Назарбаев интеллектуалды мектебі, мына осындай мектептерді ашып жатыр. Соның бәрі болашаққа, білімге, білімді көтеруге арналып атқан дүниелер. Дей тұрған мен мына аз жылдың ішінде барлығын қамтып өте биікке келтіру оңай дүние емес екені белгілі. Бірақ мектептің материалдық техникалық базасы мына кеңес үкіметінің кезінде қарағанда биікке көтерілді. Бірақ көріп отырсыз ғой, әлем жаңарып атқан кезде біздің елімізге де жаңа білім, жаңа ұстаз, жаңа бағдарлама, жаңа әдіс-тәсілдер керек болып жатыр білімді көтеру үшін. Біз әлемдегі біліммен теңесуіміз керек. Міне сол себепті де қазіргі жаңа бағдарламаның енуі, жаңа талаптардың қойылуы бұл өте келелі. Ал елбасының соңғы жолдауында да сында айтылды, және міндеттер де қойылды. Мысалғана жүктеменің әлем елдерінің, өскелең елдерінмен салыстырғанда 3-1-ге артық екені, міне бұл деген тіпті өзім ұстаз ретінде өте қатты қуандым. Бұл көптен бері айтылып жүрген дүние. Жүктеме біздің оқушыларымыз үшін өте көп. Мазмұн оқулықтағы өте көп, өзіне бөлінген сағаттан көп. Мінекей, білімді көтеру үшін ол бәрі ескерілуі керек. Сол мына осыған қатты мән беруге, және дағы мына әлемдік тіл болып атқан ағылшын тілін меңгеруге бұл да өте келелі мәселе. Одан бөлек енді жақында өздеріңіз латын алфавитімен не ол да ойлар қосылып, әлі де түзетулер енгізілу керек екенін баса айтты. Осының бәрі келешек үшін, осының бәрі білімнің сапасын көтеру үшін. Ал енді ұстаздардың біліктілігін арттыру деген ол күн тәртібінен түспейтін дүние. Әрине, қазір техниканың дамыған кезі, ол әлем дегі білімге жетеміз десек, бізде солар пайдаланып атқан техниканы меңгеруіміз керек. Міне сондықтан мұғалімдерді қайта даярлау, ол бір бастан, а екінші мұғалімнің өзі де қайта даярлануы керек, өзі де ізденуі керек. Міне соған сай болу керек. Түсінікті. Елбасының жолдауында білім саласы бойынша көп мәселелер қозғалды. Соның ішіндегі ең бір өзекті мәселе бұл балалар технопарктері, жаңағы бизнес-инкубаторлар құру мәселесі болды. Робототехниканы мені көтерді. Дұрыс, техника деген негізі техника ғылымы дамыту керек. Оған мынау химия, физика, математика, осы жаратылыстану бағытындағы пәндерді соларға көбірек мән беру керек екендігі. Әрине, біз алып тастай алмаймыз. Біз тарихымызды, біздің мына географиямызды, өзіміздің туған жеріңе туыңды тік деді ғой. Мен туған жердің табиғатын білмесең, туған жердің климатын білмесең, оның бар байлығын білмесең, ол да білім емес болып есептелінеді. Сондықтан тілімізге, өзіміздің өте жолдауда әдемі айтты, өзіміздің барлық әдет құрпымыз, салт дәстүріміз бәрін сақтай отырып, ұлттық кодымызды сақтай отырып біз дамуымыз керек екендігін. Ол
өте қолдайым, егер мүмкіндік болып экономикамыз көтеріп жатса, оның мектепке енуі өте қажет. Ол мектептен бастап техникаға жақын болу керек, үйрену керек. Мына мыйды ретке келтіретін, ақыл ойды ретке келтіретін математика деп айтылған. Енді жаңыз математика емес, жаратылыстану бағытындағы пәндер. Сол себепті ұсынылып отырған ой өте құптарлық. А бірақ онымен қамтамасыз ету, әрине, ол біздің экономикалық жағдайымызға тікелей байланысты болады. Ал осы қазіргі жаңа білім беру жүйесінің сіздің ойыңызша артықшылығы мен кемшілігі неде деп ойлайсыз? Артықшылығы қазіргі балалар енді кейде біз айтамыз ғой, ой, бұрынғы кезде былай еді. Ол әр кездің өзінің қиындығы бар, қызығы бар, талабы бар. Ал қазірге артықшылығы, мына біздің балалар техникаға өте жақын. Енді өздеріңіз білесіздер, қазіргі осы мына компьютеріңізді, қолдарындағы барлық техниканың енді қыр-сырын терең білгенде біз оларға шаңын әлесе алмаймыз. Олай болса, қазіргі балаларға білім беруде сол талапқа сай, өмірге сай берілуі керек. Мысал үшін, біз бұрын қалыңмал романын оқып, көз алдымызға елестетіміз, өйткені біз сол заманды білетінбіз. Сондай жағдайлар болатын. Қазіргі балаға оны оқытсаңыз, олар оны елестетемейді, оны өмірде көріп жүрген жоқ. Ондай дүниені. Тура сол сияқты ғой. Қазіргі өмірдің талабына, ағынына, әлемнің жаңалығына сай білім алу керек. Сол себепті өзгерістің бәрі соған арналып жатыр. Оны кейбір жерінде енді кемшіліктері жоқ деп мен айта алмаймын. Өйткені мына ол да бір уақыттың таршылығы мен жылдам іске асырып жіберу, мына оқулықтың жазылуы да бір азғантай мерзімнің ішінде жазылу дегендей, сонда кетіп атқан қателіктер ол мына баспа бетінде де айтылып жатыр ғой. Кейін мамандардың да біліктілігі, мына кейде бағдарлама кейін шығаттағы оқулық алдымен жазылып кетеді. Ана оларды әшейін өзі жазған жоқ қой, қолын ұстаған бағдарламамен жазылады да, сол анау шыққанға дейін бағдарламада өзгеріс еніп қалады. Мен соның салдарынан барып кере қар дүниелердің шығып кететіні содан. Бірақ мына қалық айтса қалып айтпайды дейді ғой. Қалықтың да айтқан ойларының дұрысын алып бұрысы қалу керек. Түсінікті, бәрекелдім. Білім беру жүйесі мемлекеттің күнтізбесінен түспейтін өзекті мәселелердің бірі болып қала бермек деген ойдамыз. Десек те, бүгінгі таңда ақпарат пен нарықтың дамыған заманында уақыт тауып, бізге қажетті ақпаратпен бөлісіп келгеніңізге үлкен алғысымызды білдіреміз. Бүгінгі таңғы көрермендеріміз бар жаңа күннің бағдарламасының. Сондықтан да айтар жылы лебізіңіз, тілегіңіз болса, мархабат. Енді әрбір таңымыз арайлап, қуанышты күн болып атсын. Әрқайсымыздың ісімізге береке, бірлік, осы нәтижелі болсын. Және әрқайсымыз елімізге қандай үлес қосамыз деген ойменен іс-әрекетімізді мәнді, сәнді, табысты, жеңісті, жемісті етіп өткізетін болайық. Аягүл Төреқызы, тағы да алғысымызды білдіреміз. Біз сізге тек қана сәттілік тілейміз. Сау болыңыз. Рахмет. Сау болыңыз. Құрметті көрермен, кезекті қызықты бейне материалға береміз. Тарихи мекен айдары бүгін Алматы қаласы оқушылар сарайында қонақта. Бағдарламамызда осы ғимараттың тарихын баяндап, тыныс тіршілігімен таныстырамыз. 1978 жылғы жоспары бойынша Алматы қаласына оқушылар сарайын салу туралы шешім қабылданған еді. Бұл ғимаратты 1983 жылы өзі келіп, осы жерде 3000 қала оқушыларымен бірге осы сарайды ашқан болатын. Сондықтан сарайымыздың туған күні болып, 30-40 күні болып саналады. 1983 жылдан бері. Оқушылар сарайында түрлі үйірмелер бар.
қолөнер, ән, би, мыңдаған жас өнерпаздар білім алып, шеберлігін шыңдайды. Оқушылар сарайы 5 бағытта жұмыс жасайды. Ең бірінші бағыты көркем өнер бөлімі, одан кейінгі бөлім спорт және туризм бөлімі, үшінші бөлім қалыпты қолданбалы өнер бөлімі, одан кейін балалар істерін үйлестіру бөлімі, одан кейін ғылыми техникалық экология бөлімі. Осы 5 бағытта балаларды біз жаңағы әртүрлі үйірмелерге дайындаймыз. Бүгінгі таңда оқушылар сарайында осы үйірмелерге 5236 оқушы қатысады. Олардың ішінде 2750 оқушы мемлекет тарапынан қаржыландырылады. Бұл топқа мүмкіндігі шектеулі әлеуметтік жағдайы төмен көп балалы отбасының балалары кіреді. Біз осы дәл қазір оқушылар сарайының басты шаңырағының ортасында тұрмыз. Купол деп аталады мына жерде. Бұл осы оқушылар сарайының ең орталық жері болып саналынады. Бұл жердегі ең айта кететін бір мәселе, бұл Нәждегі 19 облысқа бөлініп жасалынған 19 база тұр мында. Қазақстанда 1983 жылы өз 19 облыс болған, сол 19 облысының әрқайсына аталынып жасалынған базалар, оның сыртындағы суреттердің барлығы сол облыстың өзінің мәдени орталықтарының сурет салынған, сондай бір өте жоғары дәрежеде жасалынған еңбек. Бұл салтанат залының орталығында үлкен люстрамыз орналасқан, оның жан жағында жалпы осы бөлмеде 288 лампа бар. Люстрамыздың салмағы 3,7 тонна, диаметр 7 метр. Сонымен қатар куполдың диаметрі 21 метр, биіктігі 19 метр болып саналады. Бұл жердегі, бұл салтанат залында біздің оқушылар сарайында қала бойынша, аудандары бойынша және осы оқушылар сарайында үлкен-үлкен іс-шаралар өткізіледі. Жоғары жағына мысалы құс ұшатын жолмен, самолетпен қараған кезде, ұшақпен ұшқан кездегі көрінісінде енді айтады, мынау пионерлер галстугына ұқсайды деп. Алдындағы аллеялар, оқушылар сарайының алдында аллея бар, үлкен іс-шаралар өткізетін. Сол жерден қараған кезде, төбеден қарағанда, ана аллеялардағы жолдардың бәрі күн сәулесінің жолы сияқты болып, бет шұғыласы шашып тұрған сияқты болып көрінеді екен. Оқушылар сарайын салған кезде осы құрылысқа қажетті материалдарды Қордайдың және Балқаштың граниттарынан алынып салынған. Сонымен қатар Қазақстандағы ағаштар мен Қазақстанның металдарын құрылыс материалдарын қолданған көрінеді. Яғни түгел отандық өнімдерден болған сол кездері қазіргі замандағыдай емес. Қазір оқушылар сарайының үлкен концерт залында тұрмыз. Бұл жерде 720 орындық бар. Бұл үлкен концерт залы театрлық қойылымдарға жабдықталған арнай заттармен жабдықталған. Бұл жерде біздің оқушылар сарайының және де басқа да Алматы қаласы бойынша көптеген іс-шаралар өтеді. Бұл жерде жанды дауысты ән айтқан кезде де мысалы жаңғырып дауыс шықпайды. Өйткені бұның ішіндегі барлық құрал жабдықтардың бәрі өте заманауи салынған, сай жасалынған, өте әдемі залымыз. Мұнда кірген баланың өзі осы залға кірген кезде өздерін кеуделерін қуаныш билеп, ән айтқан кезде де емін еркін өздері шабыттанып өлеңдерін оқып әндерін айталады. Тұрған жеріміз көрме залы деп аталынады. Бұл көрмеде, көрме залында біздің осы жердегі білім алушылар, балалар бірлестігіндегі білім алушылардың қолдан жасалған қолөнер бұйымдары қойылған. Сонымен қатар суретші балаларымыздың еңбектері қойылған. Бұл жерлерде сонымен қатар қалалық көптеген сурет байқаулары, қолөнер байқаулары өткізіледі. Және сол байқаулар өткізген кезде марапаттауы, ашылуы осы залда. Бұжан топтасыңыз. Оқушылар сарайында бұдан бөлек тағы қандай залдар бар? Біздің оқушылар сарайымызда бұдан бөлек балалар демалатын ойын бөлмесі бар, үлкен. Ол жерде 200-300 бала емін еркін ойнап жүре алады. Сонымен қатар
ертегілер залы бар. Астында демалып отырғаннан кейін соның жанында асханамыз бар, балалар тамақ ішетін. Және спортты да мысыр, иә. Білмей, осы оқушылар сарайының жанында спорт кешені бөлек орналасқан. Өйткені спортпен шұғылданатын балалар сол жерден өздері бір үйірмеден екінші үйірмеге ауысып кіріп тұрғанына ыңғайластырып жасалған. Ол жерде үлкен бассейніміз бар. Бассейн ешқашан тоқтаған емес. Қысы жазы балалар келіп суға түседі. Сонымен қатар көп деген спорт секциялары бар. Жаздың күні балалар лагерға келеді үш жерде жаздық. Лагеріміз болады, сол кезде олар суға да түседі, қыдыртамыз, осының ішіндегі бүкіл үйірмелерінің барлығына қатысады. Бұл тарихи мекеннің архитекторлары Ким мен Зуев. Ғимараттың келбеті жан сүйсіндіреді, шабыттандырады. Оқушыларымыздың қарым қабілеті артып, қанаттары талмасын дейміз. Айгерім Аман, Станислав Ролов, Жаңа күн. Алдағы демалыс күндері сәтті өтсін. Жаңа күн қызықты сәттерге толы болсын. Бағдарламаны әрі қарай әртістер жалғайды. Жаңа күнде жүздескенше. Спасибо, что остаетесь с нами. Сегодня пятница. Наши коллеги завершили свою часть выпуска, а мы продолжаем. Власти английского города Эксетер установили памятную табличку в честь почтового голубя Мэри, доставлявшего секретную почту из Франции в годы Второй мировой войны. В Британии проблему одиночества будут решать на самом высоком уровне. Власти ввели в правительственную должность министра по проблеме одиночества. О других новостях узнаете прямо сейчас. Более 1000 железных коней из 65 автоклубов. В Лос-Анджелесе прошло грандиозное автошоу. Коллекционеры представили здесь машины, отражающие образ жизни и культуру разных времен. Каждый из этих железных коней уникален по-своему. В центре внимания автомобиль, украшенный фотографиями Майкла Джексона. По словам организаторов, интерес к классическим машинам растет с каждым годом. Энтузиасты вкладывают немалые средства, чтобы в итоге стать владельцами настоящих произведений искусства. Это и страсть, они вкладывают в свое детище немало сил. Это шоу дарит им шанс показать свое сокровище всему миру. И нам нравится быть причастными к такому интересному событию. От маленьких лодок до больших яхт в Дубае состоялось международное боут-шоу. Посетители выставки увидели здесь самые роскошные и необычные судна со всего мира. Особенно всем понравилась летающая яхта. Как утверждают представители компании, при движении она может подняться над водой на метр. Модель оснащена карбоновыми подводными крыльями и двумя эргономичными гибридными двигателями. В Объединенных Арабских Эмиратах построили первую в мире летающую яхту. Судно может скользить над водой на подводных крыльях при скорости от 18 узлов. Эта яхта невероятно безопасная, комфортная и устойчивая. Всего в масштабном мероприятии приняли участие более 800 компаний из 50 стран мира. 26 лет назад состоялся обмен нотами об установлении дипломатических отношений между Республикой Казахстан и Республикой Сингапур. 17 лет назад создана Ассоциация выпускников международной стипендии президента Республики Казахстан Болашак. А 12 лет назад в Алматы открылось официальное представительство Международной ассоциации писателей и публицистов. О других значимых событиях дня расскажут наши корреспонденты. В 1970 году вышла повесть Адия Шарипова «История одного полушубка». 8 лет назад в Казахстане появился уникальный тренажер для реабилитации детей с ДЦП. В 2012 году фильм «Эншибала» получил награду на международном фестивале в Голливуде в номинации «Лучшая зарубежная драма». 3 года назад при Казахском драматическом театре имени Шанина в Южно-Казахстанской области открылся музей. В 1970 году на голубые экраны вышел фильм Владимира Мотыля «Белое солнце пустыни». Сегодня звезды обещают нам благоприятный день во всех начинаниях. Чем в конце недели обрадует нас нумеролог Айслу Ахимова, узнаем прямо сейчас.
Доброе утро, дорогие друзья! На календаре сегодня пятница, 30 марта 2018 года. Цифра дня по нумерологии 17, цвет дня в зеленых, малахитовых, изумрудных и оттенках зелени. Но число удачи сегодня восьмерка. Это день сильных вибраций, связанных с исполнением желаний. Такие дни, как сегодня, гармонично соединяют в себе силу разума и рационализма и при этом интуитивного чутья. Обратная сторона дня связана с перепадами настроения и торопливыми решениями. Хорошо посвятить этот день, вторую половину, особенно вечер, культурным мероприятиям, походами в кино, в театр и на концерты. Вы можете смело обновлять свой гардероб и делать небольшие покупки, которые могут порадовать вас. Вечер этого дня хорошо провести в ужине или же в компании близких по духу вам людей. Хорошего вам дня и позитивных эмоций! Все родители знают, насколько важно с самого рождения уделять внимание развитию малыша. Как определиться с выбором детского центра, нам подскажет Елена Абдыгулова, управляющая сети детских центров. Елена, доброе утро. Доброе утро. Пожаловать. Добро пожаловать. Как настроение у вас? Да. Замечательно. Вот смотрите, у вас ведь замечательная работа, действительно, вы работаете с детишками. Вы видите, как они становятся взрослее, мудрее, умнее. Ну, позвольте все-таки первый вопрос вам задать. Центр раннего развития детей. Что же это на самом деле такое? В первую очередь детские центры – это среда для адаптации ребенка. Вот. Это социализация детей. И главное в этом деле – это правильный подход и мягкая адаптация ребенка. Отлично. А какие программы предлагают детские центры? Детские центры сейчас на данный момент очень много предлагают программ различных, но я против узконаправленных программ. Есть программы методики Марии Монтессори, кубики Николая Зайцева, карточки дома на Маниченко по раннему развитию и, конечно, наши казахстанские программы «Зирек-Бала». Наши педагоги проходят обучение как казахстанских, российских и британские методики обучения. Элен, вы вот все-таки как эксперт подскажите молодым родителям, как же правильно выбрать центр раннего развития? На что нужно обращать внимание, допустим? В первую очередь. В первую очередь, помимо программ, конечно, нужно выбирать правильно команду и педагогов. Главное, чтобы ребенок чувствовал себя комфортно. У него не было мы снижаем уровень тревожности для того, чтобы ребенку было комфортно и хорошо. Вот, все. Центр раннего развития уже само за себя говорит, что малыш должен с маленьких лет уже приходить в ваш центр. Но все-таки с какого возраста родителям лучше обращаться к вам? Чем раньше ребенок начинает общение и социализацию, тем более проще и лучше ему будет общаться в будущем. То есть это помогает ему принимать быстрые и правильные решения, самовыражаться и чувствовать себя свободно в общении с другими детьми. Отлично, Елена. Но все-таки последний вопрос такой, знаете, не совсем, так сказать, официальный, но все же. Какой это период вот возрастной, он все-таки существует? Вот самый такой вкусный, самый пиковый такой, вот, допустим, год и два месяца, может быть, наоборот, два года и восемь месяцев, это вот самое оптимальное, когда вот он должен пойти? На самом деле, раннее развитие начинается с 9 месяцев, это занятия с мамочками, это часовые занятия, и затем уже занятия продлеваются постепенно. И мамы постепенно уже отдают детей полностью на часовые, двухчасовые и трехчасовые программы. Угу. Это отлично. Зависит уже и от ребенка, да? Да, везде подход индивидуальный. Елена, отлично. Спасибо огромное и вам за рекомендации для наших молодых семей и юных пап и мам. Желаем вам отличного дня. Где тебя искать? Расскажи. Долгожданное событие для Алана Черкасова и его слушателей. В Алматы состоялась презентация музыкального альбома «Серенада». В него вошли 8 песен. По словам Алана, это его любимое число, олицетворяющее бесконечность. Каждая композиция – это некое признание всем женщинам, мамам, дочерям, любимым.
проделана огромная работа. Альбом, и как и сами песни, и как и каждая песня по отдельности, это некое признание. Это лирика, это романтика, это в танцевальном исполнении, и, конечно же, в медленном, лиричном, душевном. Это действительно такое откровение от мужской половины. И в своем лице я взял на себя такую ответственность. Каждая из этих песен несет в себе такой, на самом деле, стержень и начинку серенады. Потому что каждый мужчина, наверное, в своей жизни хоть раз, но должен это сделать. В рамках презентации певец представил песню под названием «Дочери глаза». Новую композицию Алан посвятил своей малышке Арнеле. Говорит, идея создать этот трек у него появилась тогда, когда он узнал, что станет отцом. И спустя 3 года «Серенада» вышла в свет. И к нему пришло вдохновение именно вот на данный момент. Это буквально за полгода он написал песню, мы быстро записали ее. Это все буквально за полгода прошло. И я считаю, что это очень песня лирическая и очень красивая. Для каждого отца это затронет душу 100%. Песни из альбома искренние и прочувствованные, признается Алан. Ведь он не только исполнитель, а также автор музыки и слов всех своих композиций. Каждая из них хороша по-своему. То, что сам Алан является их автором, это редкость в наше время. Они у него даже, я бы сказала, автобиографичные. Очень красивая песня, посвященная маме. Мне понравилась композиция «Дочкины глаза». «Назову тебя планетой своей». В общем, молодец, Алан. Поддержать певца и телеведущего пришли друзья и коллеги по цеху. Среди них Дильнас Ахмадиева, Махпал Исабекова, Кентал и многие другие. Я думаю, на сегодняшний день у него уже есть его слушатель. Поэтому он как бы занимается творчеством именно музыкальным около года. Это совсем ничего, поэтому я думаю, что время, оно как бы должно пройти какое-то время, прежде чем он наработает свою какую-то огромную аудиторию. По словам Карима Таласан, в следующий музыкальный альбом войдут дуэтные композиции Алана Черкасова с российскими певцами, но их имена продюсер пока держит в секрете. Ханша Сайлыгулова, Ильхам Аюпов, Жанакон. Из оригинальных идей, новых подходов и прорывных технологий рождаются революционные инновации. Прямо сейчас герой нашей программы расскажет о своей научной разработке. Давайте посмотрим. Надежная система безопасности, дистанционное управление освещением и электрическими приборами. Все эти функции представлены в разработке учащихся одного из колледжей Казахстана. Этот макет проекта «Умный дом» – результат работы 4 студентов кафедры информационной технологии. «Умный дом» – это очень удобно и это очень большой шаг в будущее, потому что мы начинаем 21 век, век технологий, и я думаю, это очень хорошо, то, что, например, это еще безопасно. Например, ты забыл выключить чайник, а плита может электрическая. И ты забыл выключить, и на работе приедешь поздно, может быть уже пожар. И ты можешь уже на телефоне отключить. Это безопасность своя вроде еще. Главная изюминка проекта – мобильное приложение для удаленного управления системой «Умный дом». С его помощью можно, например, включить свет или кондиционер. На этом стенде каждая линия диодов обозначает определенную комнату. В поле специального приложения мы можем соединяться с нашей платой, которая написана в программе Arduino, она отвечает за все подключение света, то есть программная часть очень важна. Например, при нажатии клавиши 2 у нас свет должен отключиться в первой комнате. При нажатии клавиши 3 у нас свет включается. Плата Arduino имеет более 20 контактов. К ним подключены различные электроприборы. По словам студентов, в процессор универсальной платы они загрузили специальную программу, которая позволяет управлять этими устройствами. Универсальная плата, которая выполняет несколько задач, может. Она может запускать двигатель в машине. Роботов, когда создают, делают все на плате Arduino Uno. А может включать не только свет в комнатах, может кондиционер включать, выключать, телевизор. Помимо универсальной платы, студенты установили реле, то есть устройство для замыкания и размыкания электрической цепи и сим-карту. Именно она позволяет связать умный дом с мобильным приложением. В чипе есть свой микропроцессор, и подача у него энергии – это 5 вольт. Он выполняет тоже команды, свои процессы. Плата реле как раз соединяется с тем, что мы хотим управлять через телефон. Это либо свет, либо кондиционер, телевизор. Я не знаю, что еще. Двигатель на машине. Вот. Она как делает связь между телефоном и техникой, да, которую ты хочешь управлять.
Домашнюю автоматизацию можно настроить самостоятельно в зависимости от потребностей. К примеру, назначить время выключения света или связать умный дом с системой безопасности. Ханша Сайлыгулова, Ернур Айдарбек, Жанакун. Случается в жизни так, что придя домой, вы вдруг разочаровались в покупке, которую только что сделали. О правилах возврата товара нам расскажет Малика Смаилова, юрист. Доброе утро. Здравствуйте. Малика, ну-ка, когда же слова «товар обмену и возврату не подлежит» очень актуальны. Давайте начнем. Что говорит закон о возврате товара, Малика? Да, о возврате товара мы можем узнать законодательство, именно закон Республики Казахстан о защите прав потребителей от 21 апреля 2016 года. Этот закон, он основывается на экономических, социальных и правовых аспектах именно защиты прав потребителей, где описываются права потребителей. Отлично. А через сколько дней можно вернуть товар? Угу. В течение 14 дней покупатель может вернуть товар в место, где он покупал свой товар, либо же возвратить может товар. Малика, вот все-таки интересно узнать на протяжении долгих лет жизни. Я всегда слышу, что вот да, 2 недели на возврат, 14 дней. Но почему именно это количество дней? Почему не 18, не 26 дней, почему не 7 дней, а 14? Да. Кто же придумал эту цифру? Ну, в течение 14 дней мы можем узнать какие-нибудь браки, возможно, в этом товаре, или, возможно, он ненадлежащего качества. Именно в течение 14 дней это можно узнать. А какие товары нельзя возвращать? Да, у нас в законодательстве именно статья 30 прописывает, какие товары мы не можем возвратить. Это такие товары, как животные, растения, лекарственные средства, чулочно-носочные изделия, материалы также некоторые мы не можем возвратить. Отлично, хорошо. Вот все-таки, что же касается бракованного товара, продавец нам должен вернуть деньги или отремонтировать эту вещь? Или, возможно, он предложит альтернативу, Малика, и предложит, допустим, поменять часы, которые он продал нам, они сломаны, на часы, которые работают исправно. Угу. Потребитель вправе также требовать возврата, либо же возмещения убытков на этот товар, бракованный товар. Также он может потребовать свои деньги обратно. Это на его усмотрение уже. То есть по желанию покупателя? Да, по желанию покупателя. Будем знать. Все. Малика, ну и, пожалуй, традиционное подытоживание любого диалога, совет всем потребителям, то есть совет нам, всем казахстанцам. Да, ну, конечно, при приобретении какого-либо товара нужно сразу смотреть все недостатки этого товара и нужно брать документ, подтверждающий именно факт приобретения товара. Вот что это за документ? Чек? Фискальный? Да, чек. Фискальный одного чек. Фискального чека, Малика, будет достаточно? Будет достаточно. А если, вот в продолжение, если мы взяли в красивой, яркой упаковке эти туфли, и вот чек остался, а упаковки не осталось, то есть без упаковки я имею право принести и... Да. Вернуть эти туфли. Самое главное, чтобы был чек. Ну, в случае даже потери чека вы можете, в принципе, если вы докажете, что вы покупали этот товар именно у этого продавца, то есть через камеры, которые сейчас почти что везде находятся, вы можете также вернуть товар. Вот такими методами без чека тоже можно воспользоваться. Да. Хорошо. Или привести с собой свидетеля. Помнишь, я брал туфли? Ты стоял рядом, помню. Говори. Малика, благодарим вас, желаем продуктивного дня и успешных выходных. Спасибо. Встречаем наших балапанчиков с пожеланиями прекрасного настроения. Оставайтесь с нами. Ну, потому что уже другая погода. Потому что весна – это время года такое, которое очень не сильно холодно. Покрышил. Потому что там иногда бывают дожди, потому что скоро начнется зима. Потому что там нету отделения с летом. Потому что это такое летний год. Чтобы скучнее не было. Чтобы они были большими. Чтобы люди научились ухаживать за животными. Чтобы было интересно.
чтобы они защищали и играться. Чтобы с ними играть. Чтобы они заботятся, они выросли. И по хозяйству со мной следить за своими малышами животными. Они вымерли уже давно, потому что они умерли. Потому что они умерли. Потому что они древние. Вымерли. Потому что очень-очень давно они были живыми, но взорвался вулкан, и теперь далеко-далеко под землей там динозавры кости. Потому они вымерли, когда был снег. Потому что на них упал метеорит. Дмитрий Кыркбаев, режиссер-актер, по образованию программист, выступил режиссером сериала «Время» для телеканала «Хабар». Работал диджеем, профессионально занимался футболом, 7 лет играл в КВН. В свободное время любит ездить на мотоцикле и кататься на лыжах. Нуржан Ауисхан, актер, окончил Казанский национальный исследовательский технический университет имени Каныши Сатпаева. Работал в банке, занимается бизнесом, в свободное время играет в футбол, увлекается плаванием. Сыграл главную роль в сериале «Время» на телеканале «Хабар». Друзья, доброе утро. Доброе утро. Доброе. Да, рады познакомиться лично уже и поговорить с вами. Один вопрос мы для вас подготовили. Знаем, что совсем скоро на телеэкраны выходит замечательный проект, сериал «Время» называется. Он, где вы исполняете абсолютно главные роли. И я, если не ошибаюсь, Дим, вы являетесь там не только одним из главных актеров, но еще и режиссером. Да, так получилось. Отлично. Дим, тогда подробно. О чем же проект и о чем сериал «Время»? Можно так сказать, запутанный. И сериал у нас о судьбе четырех героев, которые оказались в одной клинике. И так судьба им выдвинула такой вердикт, что у них все плохо и у них все заканчивается. Ближайшие 6 месяцев им остается только вот дожить. Не знаю как, но в итоге они пока еще не умрут. Но не все плохо. Отлично. С этого начинается, да? Как заканчивается? Об этом мы это говорить секрет. Не будем, это секрет. Об этом вы узнаете в 9 серии. В 11. В 11. Дим, Нуржан, кстати, 11 серий, я правильно? Или 12? 12 серий, просто конец будет в 11 серии. А в 12-й все раскроется. Как это все произошло? Все, мы просто заранее хотели... Заинтригуете, да, изначально? Да. Чтобы никто то есть страну не покидал, чтобы все смотрели телеканал «Хабар» и смотрели на ваши лица в сериале. Ну, Жан, расскажите, пожалуйста, о вашем герое. Вот какой он человек, похож ли он на вас? Жизни. Да, настоящего. Да? Вы знаете, я так думаю, мы, в принципе, так особо и не похожи, да? То есть, по моему персонажу, можно сказать, то, что это человек вообще другого... можно сказать, уровня, да? Я просто как-то настроился на одном и решил сыграть то, что мне поставил задачу режиссер. Буквально входил, настраивался. Это, можно сказать, для меня был такой первый опыт в жизни. И отыграть такого то ли бандита, то ли хорошего человека для меня было очень трудно. Ну, я так думаю, персонаж, в принципе, удался от такого роли бандита, такого нормального, будем говорить так. Дмитрий, вы выступаете в сериале и в качестве режиссера, и в качестве актера. Не сложно ли было совмещать это? Очень. Очень. Какие были сложности? Сложности – это как режиссера. Когда ты за экраном, за камерой, ты играешь, естественно, свою роль. Но ты не можешь понять, как же там выглядит картинка на плейбеке. После ты бежишь к оператору, он тебе включает плейбек, и ты смотришь. И ты понимаешь, пока ты там играл, ты не уследил то, что сделал оператор неправильно. И получалось у нас дубли 5. Ну, по ошибке оператора, по ошибке актера и по моей ошибке, то, что я мизансцену выставил не вовремя. Было сложно, да. Но ошибок. Со всеми сложностями справились, да? Да, ну то есть, к чему вопрос? К тому, что, скажи, пожалуйста, в целом можно совмещать все это? То есть, может ли актер быть параллельно режиссером на площадке? Да, я даже скажу больше. Можно совместить и операторскую работу. Если ты режиссер и оператор, можно совместить. Но актер и режиссер сложновато, можно, да. Но я не профессионал. Я попытался сделать. Ну, Жан, а вот вы как попали в сериал и как проходили пробы? О, это было вообще для меня, можно сказать, первым дебютным этим звонком.
от моего очень хорошего друга. Его зовут Ренат, также он и актер. В этом же сериале он играет Макса. Максата. Да, вот поступил звонок, как бы, от которого я не мог вообще отказаться, да, будем говорить так. Это был для меня звонок удачи в моей такой непонятной, как бы можно сказать, ситуации. На тот момент. После я познакомился с Димой. Я так понимаю, Диме как-то очень сильно я понравился в плане того, что у меня именно мой образ подходил под этого человека, под того же персонажа моего. Ну и в целом ситуация дальше уже начала развиваться само собой. То есть попробовали, Дима сказал. Отлично. Нормально. Высший пилотаж. Да, и пошло. И пошло. Отлично, друзья. Ну, Дмитрий, скажите, пожалуйста, как вы собирали и как вы готовили творческую команду? Команду я собирал, можно сказать, не собирал, потому что она была изначально, мы давно работаем с этой командой. Mm-hmm. И я позвонил друзьям своим, очень близким, сценаристам. Это Мирхан Шерниязов и Миржан Турибаев, mm-hmm. актеры «Патруля». Mm-hmm. И попросил, вот, ребята, есть такая идея. Хотите попробовать жанр, криминальную драму? Они, мы не пробовали, давай попробуем. Когда они начали писать, и первый образ начали писать Жасика, это герой, который играет Нуржан. Я такой, да, нужен бандит, давай лысый, да. Я звоню актеру Ренату Модельну, который тоже снимался в этом сериале. Я говорю, мне нужен бандит. Есть знакомый? Он мне сразу скидывает его фотографию, все, берем. Он даже не проходил пробу. Он просто отыграл сцену уже на площадке. И все. Остальные ребята, операторы, гримеры, это все мои давнейшие друзья. Все сложилось товарищи очень легко. По площадкам, на которые, на тех проектах, на которых, Дим, я так предполагаю, вы уже заблаговременно пересекались с этими ребятами. Да. И Нуржан вот сейчас как раз-таки в данный момент подключился. Нуржан, вот скажи, пожалуйста, как бы ты сейчас мог описать в двух словах дальновидность своей карьеры? Кем ты себя представляешь? Я так предполагаю, все-таки ты до недавнего времени так не предполагал, что с Димой встретишься и будешь на одной съемочной площадке работать с такими ребятами. Ну это да, это было такое, конечно. Для меня это было в жизни, можно сказать, такой непонятно, да, какой-то переворот в жизни моей. Мне на самом деле очень интересна эта сфера, поскольку я работаю, то есть в другой сфере. И попав сюда, я так думаю, ну, все будет зависеть, я так думаю, от меня, насколько я покажу себя, насколько я отыграю, насколько я сыграю, поскольку я вижу многих профессиональных актеров, и глядя на них, более стараешься, как-то, да, хочешь успеть и там, и здесь. Ну, я так думаю, меня не забудет Дима. Отлично, нет, но все-таки, Мария, мне просто интересно спросить у Нуржана, а дома-то что сказали? Ты что, как ты бросил эту мечту быть похожим на Геннадия Головкина? Как ты мог попрощаться с дипломом стоматолога? Зачем ты связался с Димой? То есть как к этому дома отнеслись? На первый взгляд это было, конечно, это было, то есть, а как же работа, как же твое время, как же дети, да, то есть это вот все для меня как-то сказалось, можно сказать, так не сказано, но... Попробовали, получилось. Попробовал, отлично. Получилось, понравилось, и иду дальше. И как вы думаете, Нуржан, дальше, спасибо. Как вы видите свою карьеру? Есть ли предложение вообще еще сниматься в сериалах, в фильмах? Вот как раз-таки после сериала этого времени, да, то есть поступили... предложения, можно сказать, не один и не два, то есть несколько предложений. Да. В принципе, мне нравится, я полюбил именно эту профессию благодаря Диме, он открыл во мне какой-то скрытый талант, будем говорить так, вот, и да, Дима открывает таланты, да? Вот что значит, один сериал, время. Время покажет, да, не зря говорят. Да. Дима, вот все-таки как у режиссера и актера, о котором уже как бы, ну, знают многие, скажу откровенно, интересно узнать, чем же помимо вот, творчества ты занимаешься еще, и помимо того, что по вечерам ты гоняешь в футбол? О. В свободное время первое – это футбол. Да, ну, играешь ты не очень, я скажу откровенно, но играешь ты великолепно. Да, спасибо. Играешь ты в кино великолепно. Спасибо. Запутал прямо аж, да, Женя? Помимо футбола я в зимнее время катаюсь на борде. Очень люблю борд. Люблю экстремал, иные виды спорта. В летнее время я катаюсь на мотоциклах.
Причем Дима всегда это делает очень шумно, что в 4 утра он может разбудить весь город, если он едет очень быстро на своем мотоцикле. Было такое, да. Было такое, да. Ну, Жан, до тех пор, пока вам еще с Голливуда не позвонили, есть какая-то роль, о которой вы мечтаете? Так, ну, интересно. Даже Диме интересно, да, узнать? Хороший вопрос. Ну, если честно, конечно, да. Наверное, можно сказать, есть такая мечта, да, то есть оно, да, появилось, зародилось уже. Да, то есть определенно нет такого, чтобы вот поставить какой-то стереотип, вот быть таким, каким, вот, да, то есть, я не знаю, посмотрим все так, как должно быть, так и будет, я так думаю, да, то есть я еще, если честно, даже над этим вопросом и не думал. Ну, вот. Пока ему предлагают роли отрицательные. Опять же, бандита. Опять и же, вот две роли ему уже предложили, утвердили. Отлично. И опять же он бандит. Поздравляем. Ну, отрицательные роли – это тоже очень сложные роли, которые очень сложно вытащить и донести до зрителя, да, этот отрицательный образ. Ну, Дмитрий, скажите, пожалуйста, какие у вас планы, какие проекты от вас ждать еще? В планах уже на 10% мы снимаем время второй сезон, где будет все уже наоборот, где мы с Жаном Байжамбаевым и вот командой хотели уничтожить его брата. Еще больше интриги, продал. Да? Я продал информацию. Продал, да. Еще больше интриги. Да, теперь будет все наоборот. Наверное, я опять продал всю информацию. У нас есть грандиозный план. Это сериал «Лилит». Очень дорогой сериал. Связанный с мифологией. Но сейчас на очереди у нас 3 сериала. Это «Алдастар» 3 сезон. Ну и вот с участием Нуржана 2 сериала очень крупных, которые купил, можно сказать, уже телеканал «Хабар». Опять продал информацию, ладно. В общем, 2 мощных проекта, 2 очень больших сериала. Да, благодаря этой информации, я думаю, наши телезрители просто с нетерпением будут ждать эти проекты. Конечно. Дим, Нуржан, ребят, вы знаете, было бы приятно сейчас от вас, как таких от молодых, энергичных актеров, несколько слов приветствия и пожелания нашей стране, всем казахстанцам. Будьте добры, пожалуйста. Да, с удовольствием. Я хочу пожелать нашим телезрителям с утра позитивного настроения, мирного неба над головой, солнца. И всегда, чтобы зритель включал любимый телеканал «Хабар» и улыбался, потому что мы с вами, и мы будем приносить вам радость всегда. Друзья, всем всего самого наилучшего, что можно пожелать таким самым лучшим друзьям, казахстанцам. Самого светлого, самого доброго. Спасибо. Спасибо большое, друзья. И вам желаем творческих успехов. Спасибо. Дорогие телезрители, не переключайтесь, впереди вас ждет познавательный материал. Звон монет, шелест купюр, тенге в потоке истории. Уникальная выставка по таким названиям прошла в стенах Центрального государственного музея Республики Казахстан. Выставка эта посвящается 95-летию Национального банка Республики Казахстан и 25-летию национальной нашей валюты тенге. Выставка основана на материалах фондов именно нашего музея, Центрального государственного музея, и представляет очень большой не только такой любительский интерес, но и научный интерес. Основная цель этой экспозиции – показать посетителям музея монеты, которые они ранее не видели. Эта выставка прошла в рамках программы «Рухани Жангыру». Серебряные, медные монеты Тюркского Каганата, Золотой Орды и Казахского ханства – это лишь небольшой список представленных экспонатов. Здесь можно увидеть денежные единицы разных государств и династий. Особое место в экспозиции занимают древние монеты, которые находились в торгово-денежном обращении в Кушанском царстве и в государстве Сасанидов. Большинство экспонатов относятся к временам правления Джучи и Чагатая. Также здесь есть монеты династии Караханидов, монеты Крымского ханства, династии Мин и так далее. Монета периода правления Петра I номиналом в 1 рубль – еще один редкий экспонат на выставке. Помимо металлических денежных знаков, казахстанцы увидели бумажные банкноты, облигации, векселя. Они в основном относятся к временам царской России и СССР. И, конечно, значительное место на экспозиции занимает национальная валюта тенге. На выставке представлены первые монеты и купюры Республики Казахстан. На первых бумажных банкнотах изображены портреты наших великих предков, которые внесли огромный вклад в историю Казахстана. Это Аль-Фараби, Шокан Уалиханов, Абай Кунанбаев и не только.
Посетители также ознакомились с юбилейными и коллекционными денежными знаками. Например, это памятная золотая монета «Рысь» с двумя бриллиантовыми ставками номиналом 500 тенге. Здесь можно увидеть немало драгоценных монет, выполненных из золота и серебра. На них изображены животные и растения, занесенные в Красную книгу, с целью привлечения к ним особого внимания. В фонде музея больше 4000 восточных монет. По словам Гульбахрам Кульназарова, отечественные нумизматы изучили их и дали полную характеристику. В 2013-2014 году в свет вышли два тома, посвященные денежным знакам эпохи Улуса Джучи. Книги переведены на три языка – казахский, русский, английский. Сейчас мы работаем над каталогом монет караханидов. Познавательную выставку дополнили такие экспонаты, как телеграф, старинные счеты, калькулятор, кассовый аппарат, украшения из монет и ретро-фотографии. Мадина Жалмагамбетова, Ернур Айдарбек, Жанаккын. В пятницу даже утро пролетает незаметно. Друзья, пришла пора прощаться. До свидания. Желаем, чтобы выходные подарили вам массу приятных впечатлений.